Атқан таңға куә ағайынға ассалаумағалейкум. Эфирде әр таң сайын сіздерге пайдалы ақпараттар мен келелі кеңестер беретін жаңа күн. Алдымен аңдатпа көріп алайық. Қайырлы таң, қадірменді көрермен. Бүгін біз балық аулап, балықшылармен тілдесеміз. Негізінен балық аулауға сәуір мен маусым аралығы және күз мезгілдері таптырмас уақыт. Тіпті алғаш мұз қатқан кез нағыз балық аулайтын кез дейді балықшылар. Балық аулауды таңертеңнен бастаймын. Сол уақытта балық жақсы ауланады. Түсте сәл үзіліс жасап, кешке тағы шығамын. Балық аулаудың қыр-сыры жайында сәлден кейін мен Айгерім маман тарқатып айтамын. Экономиканың негізгі іргетасы саналатын ұлттық валютамыз теңгенің айналымға енгеніне бүгін 24 жыл. 1993 жылғы 15 қарашада сағат 8-де ұлттық банк айналысқа алғашқы теңгені енгізді. Теңгенің туған күні қарсаңында сізбен біз күнделікті өмірде қолданып жүрген банкноттардың қалай дүниеге келетінін сұрап білдік. Толығырақ аздаған минуттан соң тарқатып айтамыз. Хабар арнасы қосулы болсын. Витраж өнердің ең көне түрі, құрылымы түрлі түсті шынылар мен әйнектерден тұрады. Дегенмен техникасы кескіндеме өнеріне ұқсамайды. Мұнда шеберлер бояудың орнына шынына пайдаланады. Пеште 15-18 сағат тұрады. Суығансын, біз жұмысқа аламыз да. Осылай көрмеге қатысамыз. Витраж өнері туралы толығырақ білгіңіз келсе, көгілдір экран алдынан алыс кетпеңіз. Бүгінгі бағдарламада сіздерді бұдан да басқа қызықтар күтіп тұр. Ендеше арнамыздан ауыспаңыздар. Ал қазір бәріміз бірге бой сергітіп, таңғы жаттығу жасайық. Қайырлы таң, достар, эфирде таңғы жаттығу айдары. Сіздермен бірге мен Назерке Батырбек. Сонымен дайын болсаңыздар, біз алғашқы жаттығуымызды жасаймыз. Енді екінші жаттығуымыз ол добымызда қолымыздағы оңға және солға қарай беретін боламыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Қайталаймыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайстар, енді үшінші жаттығымыз ол. Осы доптың көмегімен омыртқамызды, арқамызды тозатын боламыз. Ол үшін сіздерге отырып аласыздар. Қолымыздың көмегімен домалатып, созыламыз. Тағы да. Қайталаймыз. Жарайсыздар. Осымен біздің таңғы жаттығымыз аяқталды. Жаңа күнмен бірге болыңыздар. Қазір баласының әр қимылын видеоға түсіріп желіге жүктеу ата-ананың ермегіне айналды. Мұның несі жаман, есесіне бөбекті ел танып ғаламторда жұлдызға айналады. Балдырған шағынан баршаның ықыласына бөленген танымал балақаймен тілшілеріміз жүздесті. Кезек бейнематериалда. Жігітке жет өнер де аз, ал жетпіс өнер көпті кетпейді дегенді ұстанатын бүгінгі кейіпкеріміздің есімі Бекзат Орынбасаров. Бала болса да ғылыммен айналысқанды ұнататын ол, уақытының көп бөлігін техникалық тың ізденістерге арнайды. Мен 9 жастан сахнаға шығып ән айта бастадым, ал одан басқа мен тағы спортпен шұғылғанды жақсы көрем. Қазіргі таңда Бекзат 8-ші сыныптың оқушысы, республикалық түрлі жарыстардың жеңімпазы 2015 жылы оқушылар арасында
Алматы қаласы бойынша жүгіт сұлтан атанған. Спорттық шараларға да белсенді қатысып тұрады. Бекзат негізінен Әуезов ауданы бойынша бүкіл оқушылардың арасынан Бекзатты ең үздік активист ретінде қарастырып, Балдаурен лагеріне 21 күнге тегін барып, бізді қуантқан болатын. Одан бөлек жігіт сұлтаны атанып, көптеген жарыстарда жүлделі орындарға ие болып, бізді қуантып жүр. Мен осы ғылыми жобадан да 3-ші орын алдым. Жасы кіші ініні, ақыл артса аға тұт. Бекзаттың әпкесі Аида, інімнің ақылы мен алғырлығына қызығамын дейді. Бекзат бос уақытында әдеби көркем шығармаларды оқығанды жақсы көреді. Болашақта армандарын бәріне жетіп, Құдай қаласа, үлкен сахнада танымал жұлдыз болып көрмесек те, Қазақстанның бір беделді азаматы болып, мынау орынбасар Бекзат менің туған інім дейтіндей мақтанатындай бір ер азамат болсын деген тілегіміз бар. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам. Диана, таңғы астың қамына кірісетін уақыт келген сияқты. Я, елдер, дұрыс айтасын, ендеше аспазымыз Ерланмен бірге. Тағам дайындайық, Ерлан, қайырлы таң. Қайырлы таң. Таңғы асқа не дайындаймыз? Бүгін таңғы асқа біздің дайындаймыз, неміз таңғы асын дайындаймыз. Тамаша, ол үшін бізге не қажет? Бізге картоп, оны мен пісіріп алдым, пияз, саңырау құлақ, ақ желкен, шұжық, сұйық май. Үрімшік. Үрімшік, және де тост наны. Бәрекелді. Ал біз жай тұрғанша сізге көмектесейік. Пиязды елдерға берейік. Үрімшікті сізге берейік. Пиязды қалай тұрайын? Жартысын жеткілікті, жартысын тұрасаңыз. Үрімшікті мен үккіштен өткізейін бе? Жоқ, төрт бірштеп. Майдалап әлде? Қатты байды емес, орташа майдалап. Бұлай тұрай берем, е? Төрт бірштеп тұрағаныңыз тұра болады. Үрі болса да, үрілеу қылып шамал. Мінеке, мен қазір наны. Мен ырығып тұрайын ба? Иә, ырығып тұра беріңіз. Ал мен оған дейін немді қосып қойдым. Қараңызшы, Ерлан, егер де майда болып кетеді ме әлде? Болады, осыны былай-былай тұрасаңыз. Үшке бөлсең болады. Біз картопты алдын ала қайнатып алдық. Қайнатып алдық картопты. Бүгінгі таңғы асымыз өте тойымды. Өте тойымды. Өте калориясы көп. Салмақ қосып аламын деп қорқатын адамдарға бұл қорқынышты болып көрінеді. Негізінде жеп тұрған өте абзалырақ бір рет болса да. Анда-санда ағзаны қуантып тұру керек қой. Таңғы асты тойып жеген дұрыс деп. Сол демекші, таңғы асты тойып жеп. Таңғы асты тойып жеу керек, және де күні бойы қимылдаса адам баласы негізі толмайды. Ал егерде әрине тойып алып жеп, жұмыста кресло деп жатамыз, отырып, жұмыс істесе, кешке дейін. Яғни таңғы 8-де кенсеге кіріп, креслода отырған адамдарға... Кешке дейін отырса әрине толып кетеді, әрине оның пайдасы да болмайды. Біз тосты, тост нанын қуырмаймыз, сол қалыпты қолданамыз ғой. Бізге ол өйткені тек қана бәрі дайын болған кезде шетіне нанның несі керек болды. Жақсы, мінеке, мен үрімшікті тұрадым. Елдар үрі болып кеткен жоқ пе? Төрт бірштеп тұрау керек еді негізі. Мінеке, тағы тұрасаң. Саңырауылақты құрып аламыз. Саңырауылағымыз сабалдым. Пиязды күтіп тұрсыз ғой. Елдар, көмектесейін бе? Саңырауылақ негізі тез құрылады, тез дайын болады. Сол себепті Елдарымызда тез ету керек. Барлығын саламыз ғой? Сала беріңіз бәрін. Жақсы. Негізі қыз балалары, мысалы үйдегі аналарымыз таңғы асқа не дайындайым деген сұрақ туындайды ғой. Жұмыртқаны қуыра берсе де үйдегі балалар жей бермейді. Ой, осы жұмыртқама қайтып деп. Сол себепті бүгінгі дайындап жатқан таңғы асымыз. Біз бүгінгі дайындап жатқан асымыз дәл сіздің сұрағыңызға өте жауапты. Жақсы жауап десеңізші. Шұжығы да бар, картобы бар, саңырау құлағы да бар, барлығын араластырып қуырамыз.
Осы біз шұжықтың орна, енді шұжық жемейтін кісілерде бар ғой. Оның орна не қолдансақ болады? Өзіміздің қазақи не қылып, қазы қосып жүрсек, жайы қосып жүрсек, неге болмасқа? Кезде біздің таңғы асымыз сол болатын. Етті, қазыны барлығын турап, қуырып, осы пияз араластырып, нанға қосып жеп, күні бойы тойып жүретін біз. Тұз бұрыш қосамыз әдеттегідей? Тұз, тұз бұрышты. Адам қалауы мен өзім. Күште? Иісі керемет екен. Дайын болып қалды қазір. Ірімшігімізді соңынан салып жүреміз ішіне. Қазір салып жүрсеңіз болады. Мынау жеткілікті ме әлі? Жеткілікті. Сала беріңіз. Бұл ірімшік қабыл ыстыққа кіріп шамалы еріген жағдайда оны аламыз. Бірақ не болса да ірімшігіміз бүтінмен қалатын сияқты. Иә, бүтінмен, бірақ жұмсақ еріген не болады. Біз оған не бермейміз, мұрша бермейміз ергенге. Жай ғана кішігірім балық дейтін сияқты. Түрі өте керемет. Шұжықтың да, мынау ақжелкеннің де түсі бір үйлесіп тұр. Мінекі тосынан біз. Біз бересіз аңызды. Мінекі қымбат көрімендер, неміз, неміздің таңғы асын дайындадық қой. Ерекше таңғы ас сияқты. Ішінде қайнатылған картобы да, шұжығы да, саңырау құлақ пияз, және ірімшік бар, барлығын бірге араластырып қуырып алдық. Және де жанан тостан қойып қоямыз. Үстінен қойып жесеңіздер де болады, немесе өздеріңізге ыңғайлап жесеңіздер болады. Бәрекелді. Ас болсын, қымбатты көрермендер. Таңғы асымыз дайын. Өте. Иісі мұрын жарып барады. Витрум латын тілінен аударғанда шыны деген мағынаны білдіреді. Витраж өнердің ең көне түрі. Құрылымы түрлі түсті шынылар мен әйнектерден тұрады. Демек, ою өрнекті немесе белгілі бір сюжетпен әрленген декоративті композиция. Түстердің көмегімен белгілі бір оқиғаны бейнелейді. Дегенмен техникасы кескіндеме өнеріне ұқсамайды. Мұнда шеберлер бояудың орнына шыныны пайдаланады. Витраж өнерінің ең қарапайым үлгілері біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда ежелгі Мысырда дайындала бастаған екен. Ал Қазақстанда 20-шы ғасырдың 60-70-ші жылдары кең етек жая бастады. Қазір театрда, мейрамханаларда, көптеген мәдени орындарда осы витраж өнерінің ең әсем үлгілерін, әдемі түрлерін көруге болады. Сонымен қоса дәл осы сыныпта еліміздің болашақ витраж өнерінің мамандары дәріс алып жатыр. Назерке Егенбаева витраж өнерінің болашақ маманы. Қазір Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының 3-ші курс студенті. Әйнектен бір композиция жасау үшін бір айға жуық уақытым кетеді дейді Назерке. Қатты ұнап жатқан композициям, өзім жасап жатырмын. Түстеген композиция. Мұнда физинг технологиясымен жасап жатырмын. Ең бастысы еңбек, еңбек арқылы барлығын шығаруға болады. Сосын кейін жақсы логика деп ойлаймын. Өйткені барлығын бір-біріне сәйкес келтіріп, барлығын ойдағыдай шығу үшін ол жұмыстың біткен уақытын ойша көре алу керек. Студенттер түрлі түсті әйнектен әдемі туынды жасау үшін алдымен жұмыстың эскизін дайындайды. Дайын болған сұлбаны компьютерлік бағдарламаға енгізіп, композицияның өлшемін шығарады. Әрі қарай шыныларды кесіп, арнайы құрал арқылы бекітеді де, соңында пешке салып қыздырады. Пеште 15-18 сағат тұрады, суығансын біз жұмыс қаламызды, осылай көрмеге қатысамыз. Көбінесен байқап тұрсыз, ұлттық темамыз бізде, көбінесе балдар соны ұнатады өздері студенттеріміз. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясы ұжымы үшін биыл табысты жыл. Өйткені осы шеберханада білім алған Дана Бәйімбет елімізде алғаш болып пигментті витражды дүниеге келді. Бұл витраждың басқа саласына қарағанда күрделі. Себебі әйнектің үстіне тек түстерді ғана емес, ерекше бейнені де шығару қажет. Мысалы, алдарыңыздағы композицияда қызыл түсті өзгеше қылып көрсету үшін 3 ай кеткен. Жалпы еліміздегі витраж өнерінің дамуына тұңғыш президент қоры зор үлес қосып келеді. Нақтырақ айтатын болсақ, қор ұжымы өнер академиясы витраж шеберханасына заманауи үлгідегі құрал жабдықтар орнатып берген. 24-ші қарашада сағат 3-те көрмеміз ашылу болады. Сол көрмеге біз дайындалып жатырмыз студенттермен бірге.
Бірінші елді студенттердің үшінші курсты айтуға болады. Бірінші рет қатысып атқан, біз айтын, солын бір балдарға бір қуаныш болады деп ойлайын. Көрме Алматы қаласының тарихы музейінде өтеді. Көрермен назарына студенттердің дайындаған жұмыстары ұсынылмақ. Еліміздегі витраж өнерінің қыр-сырымен танысып, жас шеберлердің шыныдан жасаған туындыларын көргіңіз келсе, музейде кездесейік. Тойгүл Нұржанқызы, Станислав Фролов, Жаңа Күн. Мектептегі еңбекке баулу пәнінде не оқытылады? Аталмыш пәнді өткізу жүйесіне өзгерістер енгізілді ме? Бұл сұрақтарға Қуандық Иманбаев жауап берсін. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Еңбекке баулы пәні қай сыныптан бастап оқытылады? Жалпы еңбекке баулы пәні бірінші сыныптан соңғы 11-ші сыныпқа дейін оқытылады. Енді қазір бірінші сыныптан бастап негізгі бастауыш сыныптарда көбінесе сол бастауыш сынып жетекшілері өткізеді. Осы жаңа бағдарламаға байланысты осыдан бір жыл бұрын жаппай жаңаға 5 күндік жаңа бағдарламаға байланысты курстардан мұғалімдерді өткізу басталды. Жаппай. Ол жерде пән мұғалімдеріміз кәдімгі кез келген музыка пәні, жаңағы сурет, еңбек пәндері болсын, сол пәннің бәріне бастауыштың сынып жетекші мұғалімдері, бастауыш пәннің мұғалімдері деген ол бөлік, сол мұғалімдерді 5 күнде дайындап қазір солар өткізіп жатыр. Бір жағынан бүгінгі мектептің жағдайында бастауыш пәннің жаңағы сағаттары аз болғандықтан ол жерде белгілі бір математика, қазақ тілі деген сияқты, ана тілі деген сияқты бірнеше ғана пән, қалған бәрін қосымша ол кісілердің сағатын толтыратын осындай қосымша пәндер. Сондықтан сол кісілердің еншісінде қазірше. Енді бастауыш мектептен кейін технология пәнін қыздар мен ұлдар бөлек оқытылады екен. Бұл кезде сабақ қалай жүргізіледі? Енді орта буынға өтеді бастауыш біткеннен 5-ші сыныптан бастап. Сол кезде міндетті түрде жаңа қыздар бөлік, ұлдар бөлік. Енді осы соңғы жылы биылғы енгізіліп жатқан жаңа бағдарламаға дейінгі бағдарламада қыздарға кәдімгідей пән бөлік, оқулығы да бөлек болатын, жаңағы ұлдарға бөлек болатын. Қыздарда негізінен жаңағы мына киім тігу, тоқма деген сияқты, мынау ас әзірлеу, ас үй, сол сияқты жаңағы негізгі болашақта қажетті жаңағы нәрселерді үйретуге тырысатын қыз балаларға. Ал ұл балаларға керісінше жаңағы таза құрал сайманменен ағаш, метал, әртүрлі жаңа материалдарды өңдеу жайлы жұмыстар жасататын болады. Қазір білім беру жүйесінде көптеген өзгерістер бар. Ал осы өзіңіздің пәніңіз еңбекке баулу деп жатырмыз, технология пәніне қалай әсер етті? Бұл жерде еңбек пәніне ең бір негізгі әсер еткен нәрсесі бейнелеу өнері пәнімен қазір еңбек пәнін біріктіріп екеуін бір пән жасады. Қазір соңғы бағдарламада екеуі бұрынғыдай бейнелеу немесе жаңағы еңбек емес, көркем еңбек болып аты өзгеріп жаңағы жеке пән болып қалды. Екеуі бірігіп бір пән болып қалды. Бұған көз қарасыңыз? Енді бұған көз қарас болғанда жалпы бейнелеу өнер пәні негізгі пәндердің қатарына қояр едім өзім. Ал еңбек пәні әрине екеуі етене байланысты. Кез келген бір белгілі бір зат жасау үшін адам алдыменен өзінің миында қорытады, не істеу керек екенін. Содан өмірі қағазға түсіреді. Біз новай жасау, ескі жасаймыз дейміз. Сол болашақта жасалатын бұйымының суретін салып алады. Сол үшін ол адамда кішкене сурет салатындай бейімділік болу керек. Ал енді қазір екеуін біріктіріп пән қылған күннің өзінде бірінші 90 жартысына дейін 5-ші сынып болсын, 7-ші сынып болсын екеуінде тақырыбы бәрібір дей. Сонан кейін қазіргі бағдарламаның бір несі басымдылық беретін жері оқушыны сөйлетіп үйрету. Көбірек оқушы сөйлесін. Бұрынғыдай жаңа практикалық жұмыс істейміз ғой. Қолмен жұмыс істеу екінші планда қалып қойған. Енді бұл жерден мен өз тәжірибемде мысалы бірінші 90-ымыз биылғы жаңа бағдарламамен бітіп жатыр. Бұл жерде әңгіменің аяғы соңында ең соңында жаңа кері байланыс деген болатын педагогикалық неде. Сол кері байланыста оқушылар да өзіне ойларын жазып береді ғой. Сонда біз бірінші 90-дағы 7-8 аптаның 7-еуінде әңгіме айтып, түсіндіріп, өздерін сөйлетіп болып, ең соңғы тақырыпта 5-ші сыныпта бедерлеу деген бар, кәдімгі ермек саз дейміз пластилинменен. Сонан кейін 7-ші сыныпта, екі класс сынып қой енді қазіргі өтіп жатқан жоғары орта буыннан. 7-ші сыныпта жаңалар соңғы тақырыбы комикс жасау. Ең соңғы сабақта. Біткеннен кейін жаңағылардың қағазын алып қарасаңыз, бүкіл
оқушы 100% ұнаған ең соңғы сабақты айтады. Яғни еңбек бейнелеу өнер пәні болсын, оқушыларға ұнайтыны әңгіме емес, практикалық кәзін өзін көрсету, ойындағысын бере білу. Жақсы. Студиямызға келіп, қызықты сұхбат бергеніңізге алғысым шексіз, күніңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Сау болыңыздар. Эльдар, сенің хоббиің қандай? Жена, маған атқа мінген ұнайды. Ал ер азаматтарды балық аулау ерекше қызықтыратын сияқты. Толықта келсемін тақырыпты тілшілеріміз жалғастырады. Қайырлы таң, қадірменді көрермен. Бүгін біз балық аулап, балықшылармен тілдесеміз. Негізінен балық аулауға сәуір мен маусым аралығы және күз мезгілдері таптырмас уақыт. Тіпті алғаш мұз қатқан кез нағыз балық аулайтын кез дейді балықшылар. Геннадий Бондардың балық аулап, қармақ салып жүргеніне 40 жылдай уақыт болған. Мына өзеннің құпиясын жатқа біледі десек, артық айтқандығымыз емес. Балық аулауды таңертеңнен бастаймын. Сол уақытта балық жақсы ауланады. Түсте сәлі үзіліс жасап, кешке тағы шығамын. Ерекше дейтін балық түрі жоқ, қандай балық қармағымды қабады, сол балықты ұнатамын дейді балықшы Геннадий. Мына біз тұрған өзенде мөңке, дөңмаңдай, көксерке, амур балықтар кездеседі. Қазір күз мезгілінде әсіресе көксерке, мөңке балықтары жақсы ауланады екен. Балықты мол аулаудың құпияларының бірі балықтың өмір салтын, өмір сүру ортасын және ауа райының түрлі кезеңдерін, қоршаған ортаның басқа жағдайларына қатысты су тіршілігінің мінезін білу. Су температурасының, оның ағысының, атмосфера қысымының өзгеруі, осы және басқа да факторлар балықшы үшін өте маңызды. Еще зависит от погоды, как погода, давление. Ауа райының әсері мол, мысалы, қысым жоғарласа, балықтар теренге кетеді. Қысым қалыпты болса, бәрі ойдағыдай болады. Кейде тіпті қармағын қаппай, құралақан қайтатын кездерде болады. Кейде керісінше қоржынымыз майланып қайтамыз. Балық аулау рулетка ойыны сияқты. Поэтому рыбалка – это рулетка. Балықтың жақсы аулануына қысымнан бөлек айдың толуы мен күн сәулелерінің шағылысы көп әсер етеді. Мысалы, ай толған кезде табан балық, көксерке, форель жақсы ауланады. Бұл жердің балықшылары балықты аулауға болатын мерзімде ғана аулайды. Уылдырық шашып, көбейетін кезінде керісінше өзге балықшылардан қорып жүреді екен. Жыл сайын балықтарды көбейтіп, өзенге жіберіп отырады. Балық аулау жүйкені тыныштандырады. Адам бойындағы төзімділік пен сабырлықты ұштай түседі. Әйгерім Оман, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. Ақының қаламынан туған өлең қай уақытта да өміршеңдігін сақтайтын рас. Жазылған өленді жаңғыртып, жаңа күнде оқытылатын жыр шумақтарын бірге тыңдайық. Мұны өмір, әділдіктен шаралған. Өз орнында, жерде, күнде тау орман. Бір-бірінен қуат алған, нәр алған. Мұны дүние әділдіктен шаралған. Күн барады, әділдігін арқалап, әділдігін бөліп жатыр, шар тарап. Әділдік деп жүргеніміз біздердің бар ғаламға, әлемге ортақ салтанат. Мұны өмір әділдіктен тұрады, мұны дүние әділдіктің тұрағы. Ал адамшы, адам неге жылады, біреуден біреу неге сығады, біреудің сағы неге сынады. Қайырлы таң, қазақ елі. Әлем және ел жаңалықтары хабар арнасының ақпараттар қызметінің назарында. Олай болса, сөз кезегін әріптестерімізге берейік. Thank you.
балтастан бастау алған байырғыдан дастан болған бостандығын. Батыр еткен бабалардың аманатын ақта берлер қосқан үнін. Жусан исін жұпар көрген жан шуағын жұртқа берген мейірбанды туған елім ай. Кемелденіп берендерің өрлей берсін өріндерін елім. Қазағыстан, Қазағыстан, Қазағыстан. Айласпанға арнамысын алдаспанға тапсырғанда тұлпарлардың тұяғы мен түп қазығын тарихының қаттырғанда бейнет дәубет жалын көрген қайраты мен бәрін женген көп найзалы көк жал елім ай. Қырам болып ұлғыздарың жарқыратын жұлдыздарың елім. Қазақстан, Қазақстан, Қазақстан. Жұмыс өнімділігін артыру үшін жұмыс беруші қандай жағдай жасау керек? Студия мейманы тұрақты сарапшымыз Мақсат Сералының айтарына құлақ түрейік. Мақсат, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Мақсат, жұмыс өнімділігін артыру үшін басшы қандай амалдар жасау керек? Өте жақсы сұрақ. Өйткені қазіргі таңда жұмыс өнімділігін арттыру Қазақстандағы үлкен кедергілердің бірі болып есептелінеді. Өйткені қазіргі таңда адам потенциалы алғашқы мұқтаждықтың бірі болып тұр. Қазіргі таңда енді жоғары мамандар көп. Жоғары мамандардың саны аз, ал оларды ұстап қалу қиынға түсіп отыр. Сондықтан қазіргі таңда біз нарықта ол кісілерге сұраныс бар, басқа да сұраныстар, бәсекелестік жоғары да. Сондықтан бұл жерде менеджменттің қазіргі таңда нарықта үш түрін алып қарастыратын болсақ, бізде америкалық және еуропалық және жапондық болып бөлінеді менеджменттің түрі. Сол жерде бізде көбінесе келетін американдық және еуропалық жүйесі. Айырмашылығы неде? Американдық жүйе бойынша, яғни сіз бір компанияға жұмысқа орналасыз, екінші бәсекелес компания сізге егерде тиімді жағдай жасаса, мысалы жоғары жалақы немесе пәтермен қамтамасыз етемін десе, сіз ол компанияға ауысып кете бересіз. Ал еуропалық жүйе бойынша сіз бір компанияға жұмысқа кіресіз, онда сізге тиесілі уақыт мерзім көрсетеді, мысалы нәтиже көрсетсең осынша жалақы аласың, одан кейін өсе бастасаң жаңағыдай бөлім басшысы боласың, ары қарай басшы боласың. Өсу, яғни менеджменттік жүйесін дамыту деңгейін көрсетеді. Ал жапонда ол жерде мысалы орталықтанған бір жұмысқа кіресің,
белгілі ұзақ уақытта жұмыс жасайсың, бірақ бір істің маманы болып шығасың деген секілді. Енді жалпы Қазақстанда алып қарайтын болсақ, жаңа соцсапор жүргізген кезде жұмысшыға не маңызды деген сұраққа, бірінші ол жалақы маңызды. Көп ұйымдар өзінің қарамағында жұмыста жататын жұмыскерлерге жалақысын көп көтере бермейді. Яғни немесе өзінің пайдасын бөлісе бермейді жаңа басшы. Одан кейін екінші мәселе не деген кезде шетелді оқу, яғни стажировация ету, немесе жаңағыдай өзінің квалификациясын жоғарылату деген секілді өте маңызды құрал болып табылады. Үшіншісі жаңа шетелге демалуға жіберу. Осы қазіргі таңда үш құрал біздің жаңағыдай жұмысшыларға, жұмыс берушілерге немесе жұмыс жасаушыларға тиімді қолдана алмай отыр. Енді қызметкерді тарту үшін, еңбекке құлшынысын арттыру үшін не істеу керек? Енді бірденен алып шетелге жібере алмаймыз ғой, бірінші жұмысын көру керек деген сияқты, иә? Иә, енді ол неге байланысты? Ол жақсы жұмысын алғыңыз келетін болса, жақсы жұмысы ол тұрақты жалақыға бармайды көп жағдайда. Ол белгіленген мысалы көлем ақшасы бар, одан кейін белгіленген жұмыс көлемінен белгі бір пайызда жаңағыдай қосымша табыс, бонус ретінде. Мотивация болу керек қой. Иә, мотивация болу керек. Өйткені ол жақсы маман өзіне сенімді. Ол кез келген жерде ақша тауып кете алады. Сондықтан ол бастықпен келісімге қояды, өзінің шартын енгізе алады. Ал кең тараған қазіргі таңда Қазақстанда осы ірі компаниялар қолданып жүрген бір жүйені айтатын болсам, ол жақсы маманға пәтер алып беру. Келісімшарт қояды, мысалы мен сізге пәтер алып беремін, бірақ келісімшарт бойынша сіз маған 5 немесе 10 жыл осы компанияда жұмыс жасайсыз. Тамаша. Енді жалақы қосымша сыйақы берілу жайлы пікіріңіз қандай? Өте орынды. Өйткені бұл қосымша сыйақы беру ол жұмыскерді ынталандырады. Ол компанияның негізгі мақсатын түсіне бастайды. Компанияны сүйе бастайды. Одан кейін ол жүрген жерінде компания жайлы, өзінің өнімі жайлы, қызметі жайлы сүйсіне айта бастайды. Яғни компанияның бір этикеті қалыптаса бастайды. Әрине бұл дұрыс жүйе. Кеңесім қазіргі таңда бізде көп басшылардың бір қателігі. Көп басшылар универсалды тұрғыда жұмысшы алуға тырысады. Яғни соның жағдайын жасай бастайды. Универсалды деген қазіргі таңда заманның талабынан түсіп бара жатыр. Қазіргі таңда сұранысқа ие бір істің толыққанды 100% маманы. Мысалы журналист па? Журналистикада өте үздік. Маркетолог па? Маркетинг саласын толыққанды меңгерген. Сондай мамандар қазіргі таңда бізге керек болып жатыр. Мақсат, сұхбатыңызға рахмет. Пайдалы кеңестеріңізге рахмет. Ісіңіздің берекесін көріңіз. Рахмет. Қымбат көрермендер, осымен бағдарламаның бірінші бөлігін аяқтаймыз. Жаңа күнді әріптестер жалғастырады. Доброе и бодрое утро, дорогие друзья! В эфире программа «Жена-кун». На календаре сегодня 15 ноября, и это середина недели. Среда – это маленькая пятница. Отличного вам пробуждения! Мы, Анна Рзаева и Кирилл Мейстер, готовы поделиться с вами полезными советами и увлекательными новостями. Пробуждайтесь! Тенге – национальная валюта с 24-летней историей. Подробнее в программе. А свои водительские секреты нам поведала Сая Разгалиева. Не пропустите! Более 200 танцоров и вокалистов из Казахстана, России и Кыргызстана. Чем удивил Международный фестиваль искусств в Астане, узнаете в Жанакун. Покорить любую вершину, побороть боязнь высоты. Уроки скалолазания от опытных спортсменов. Тенге – это символ суверенитета и экономическая основа независимости. И сегодня день нашей национальной валюты. Подробнее об истории этого праздника и не только расскажут наши корреспонденты прямо сейчас. В руках Алмата Басенова одно из главных ноу-хау Национального банка Казахстана. Он с особым трепетом переворачивает монету с танталовыми вставками в серебряном кольце, и это понятно. Ведь коллекционная модель номиналом в 500 тенге – детище дизайнера. Решение сделать ее из редкоземельного материала было не случайным. Ну, Казахстан является одним из многих стран, точнее их две всего, которые работают с редкоземельным металлом при производстве монет. Это Австрия с необием и Казахстан – тантал. Тантал у нас используется в сериях, связанных с космосом, поскольку сам тантал очень широко применяется в аэрокосмической промышленности. Перу дизайнера принадлежат более 300 макетов монет. Среди них есть и знакомые нам так называемые циркуляционные. Такие монетами номиналом в 150-20 тенге не только казахстанцы пользуются каждый день. Процесс производства денежных знаков из металла непростой. Все начинается с разработки тематики. По словам Алмата Басенова, самое главное – придумать художественное воплощение идеи. А это можно сделать как за 5 минут, так и за 2-3 месяца.
Также в обращении циркулируют казахстанские банкноты, другими словами, бумажные деньги. Асхат Абишев помнит то время, когда появились первые тенге. 15 ноября 1993 года в 8 часов утра Национальный банк ввел в обращение первые тенге. Обмен советских рублей на казахстанские тенге был завершен в 20:00 часов 20 ноября. Обмен проводился по коэффициенту 1 к 500. Работа была очень трудоемкой. К концу дня в кассах расчетных кассовых центров набиралось огромное количество советских рублей, подлежащих соответствующей обработке. Разработка и введение тенге были проделаны в самые короткие сроки. Над созданием внешнего облика купюр трудились команды казахстанских художников-дизайнеров. Было принято решение на лицевой стороне банкнот поместить изображения исторических личностей, а на оборотной – природные и архитектурные элементы. Дизайн первой серии создавали вручную. В Великобритании по эскизам сделали ручные оттиски, затем отпечатали банкноты. У казахстанского тенге более 18 степеней защиты в зависимости от номинала. В дизайне и защитных признаков новых банкнот применены использованы последние достижения в области защищенной продукции. В настоящее время тенге имеет целый комплекс защитных элементов. Первое – это для населения, второе – для кассовых работников Национального банка. Сегодня казахстанскому тенге исполняется 24 года. По словам специалистов, в настоящее время тенге имеет единый ряд, общую концепцию и дизайн. Банкноты Национального банка не раз завоевывали призовые места в международных конкурсах. Айман Кай, Виктор Гудс, Шанакун. Если вы дорожите своим здоровьем, значит, вы любите завтракать. Приглашаем вас сделать это вместе с нами прямо сейчас. Пора готовить. Вахит, доброе утро. Доброе утро. Вахит поможет нам готовить сегодня. Да, сегодня мы приготовим необычное блюдо. Сегодня у нас будет гренки с сыром, брынзой. Отлично. Гренки при помощи лаваша? Да, это очень необычный рецепт, но это очень будет вкусно. И утром давайте это начинать очень скорее. Давайте, итак, быстрые ингредиенты. Лаваш. Так, нам потребуется 3 лаваша, растительное масло, 3 яйца, брынза 200 грамм. Отлично. Все. Я предлагаю начать с брынзы. А да. Яйца взбить надо? Да. Вам яйца надо взбить для эклера, а вам порезать крупной соломкой. Я займусь пока лавашом. Ага, крупной я не ослышалась. Соломкой, да? Для кляра? То есть это будут... Интересно, гренки в кляре? Да. Ого. Ну, возьми я точно раньше. Что-то новое на нашей кухне. Я возьму лаваш, получается, вырежу середину квадрат. Мне понадобится вырезать квадрат. Брынза в данном случае, она растает на сковороде или нет? Нет, она слегка, получается, потает, можно сказать. И когда ее, получается, будешь кусать, она будет как таять во рту, тянуться. Понял. Но она будет горячая все-таки? Да, она будет горячая. А сюда мы не добавляем ни соли, ничего, да? Нет, слегка соль, да, добавляем. Где-то 5 грамм вот так хватит. Ну, щепоточку, друзья, на свой вкус. Здорово, ну мне нравится. Так. В принципе, я чувствую, завтрак будет такой быстрый. Очень, и при этом, мне кажется, полезный. Да. Питательный. Вот ну, как минимум, сыр добавит здесь сытности. А посмотрите, как Вахит интересно вырезает форму в лаваше, а? То есть мы разрезаем лаваш, делаем как бы квадрат, да, в середине, в центре? Да, делаем заготовку квадратную. Так. А у нас тот случай, когда мы будем использовать все или что-то останется нам на обед? Да, можем использовать все, но я решил вот таким способом сделать. Я как бы со своей задачей справился. Вот вообще супер просто. Теперь? Теперь разогреваем сковородку. Все. Теперь, значит, после того, как сковорода будет уже накалена, мы добавим туда масло. Да. А в лаваш будем заворачивать, соответственно, вот консистенцию яйца и сыр. Да, отлично, разумеется, давайте. Принимайте. Так, спасибо Откуда большое. Откуда у вас такой интересный рецепт, Вахит? О, этот рецепт, можно сказать, сам выдумал, ну, хотя он уже и был. Проснулся Вахит как-то утром, открывает холодильник. А не придумаете ли мне лаваш с брынзой? О, нет, брынзой. А там всего 3 яйца, 3 лаваша и 200 грамм брынзы. Да. Примерно так и было, да? Да, почти так и было. Мне кажется, лаваш вообще это такой уникальный, не знаю, там, ингредиент, скажем, на завтрак, потому что я, например, люблю готовить омлет в лаваше. Слушайте, ну нужно же еще обмакнуть вино. Мою минуту славы ты прервал только что. Давай, будешь обмакивать и говорить. Давайте, пока она накалится, давайте я вам дам. Давай ты, Кирилл, будешь обмакивать. Давай. Так, пока у нас накалится сковорода. Я буду... Вообще нежелательно добавлять масло, когда сковородка холодная, поэтому мы добавляем его только, когда она разогрелась.
А вот смотрите, чтобы вот эта штучка слепилась, ее же должно быть в яйце. Да, его прям полностью обмакиваем, да, в яйце. Пожалуйста, приступаем. Принято. Все. Ой, как это красиво. Все, когда... можно уже наливать масло. Когда мужчина обмакивает лаваш в яйце. Так. Ой, я чувствую, будет вкусно. Мне тоже кажется, потому что такое интересное сочетание ингредиентов. А это вот на завтрак. А если сделать из этого, например, обед, то внутри может быть... Ну, любая, например, начинка. Мяско, можно даже из мяса, да? Можно сделать обязательно. Я бы думаю, что здесь вот что-то типа люля-кебабы, да, подошло? О, это будет супер просто. Ну и сюда можно, конечно же, я думаю, добавить любую зелень по вкусу, да, на завтрак. Можно почему нет? Петрушку, по желанию. Все, нас... Отлично, так, мы готовы? Да. Значит, мы ждем, когда начнет скворчать масло. Да. Но оно уже накалилось, мы уже даже можем жарить его. А, уже можно, да? Да. Ну, давайте попробуем. Так. Зелечко. Все. Обязательно с нижней стороны, чтобы она залепилась, чтобы она не раскрылась у нас. Кидаем. И масло мы прям, я так чувствую, не жалеем, да? При этом мы достаточно, да, много его налили в сковороду, то есть... Но при этом в самой трубочке как бы яйца не оказалось. Ой. Да. Интересно. Просто супер. Так... Итак, мы ждем. Закрывать будем? Нет, закрывать не будем. Закрывать нам именно корочку нужно. Друзья, напомним еще раз ингредиенты, которые нам понадобились для сегодняшнего завтрака. Это? 3 яйца. Обычных, стандартных, куриных яйца. 200 грамм брынзы. Можно больше, если вы хотите сделать больше, соответственно, порций. Лавашек мы вырезаем в виде квадратика. Добавляем сюда на сковороду немного масла растительного. И вуаля. И буквально пара минут уже пошел этот у них удивительно. Вот прям, знаешь, я поняла, что такое аромат завтрака. Да. Вот он сейчас у нас на кухне. Друзья. А когда он еще сочетается с кофейком. Да, это будет самое шикарное. И, как вы помните, мы завернули в лаваш брынзу, обмакнули все это в разведенную, соответственно, консистенцию яйца, чтобы взбитые все это схватилось. Яйца, да. Да. И теперь слегка расплавленная брынза в сочетании с яйцом и хлебушком. Отличный завтрак, друзья. Ну что же можно сказать? Это получилось легко, сытно и быстро. Мы желаем вам приятного аппетита. Если вы запомнили рецепт, пожалуйста, готовьте это. И, конечно же, удивляйте своих родных. Приятного аппетита. А сейчас минутка юмора. В глазах собаки недоумение и испуг. А ведь ей всего лишь показали маленького грызуна. Называется «Дал порулить другу». Чувство ревности присуще и братьям нашим меньшим. Новомодные игрушки пугают домашних питомцев. Слушать колыбельные песни нравится не только малышам. Как же не любить эту сочную и вкусную ягоду? Как же хочется купаться, нет мочи. Автомобиль, как и стиль одежды, способен немало рассказать окружающим о своей владелице. Да, действительно, давайте посмотрим, что скажет машина о героине нашего следующего материала. Сая Аразгалиева, певица, актриса, стаж вождения 7 лет. Доброе-доброе утро, мои дорогие телезрители. Сегодня мы в гостях у Саи Аразгалиевой. Саечка, здравствуйте. Доброе утро. Сая, ну первый мой вопрос. Когда вы стали обладателем розовой заветной корочки, именуемой водительскими правами? Так, это было в мае 2010 года. То есть у вас уже, в принципе, стаж такой приличный достаточно, 7 лет. Да, 8 пошел. Уже даже можно вас назвать матерым водителем. Да, без ложной скромности. Сая, расскажите мне, пожалуйста, вот вы лихач по натуре? Или вы все-таки такой вот водитель, который соблюдает все правила, там, скоростной режим, очень дотошный? Или нет? Или все-таки вы по мере возможности можете где-то... дать скорость, можете где-то и наоборот, там, если, допустим, сотрудники дорожной полиции стоят в кустах,
Ну, даже скажу, не по мере возможности, а по мере необходимости, скорее всего. Ну и где это позволяет скоростной режим. А так я очень законопослушный водитель. Ну, заметочку такая, сотрудникам, да. Ну и, как вы поняли, по моей нынешней машине, это маленький объем. То есть, ну, на ней не полихачишь, и, думаю, нет необходимости этого делать в городе, потому что, как правило, это, ну, 60 км в час и максимум 80. При выборе автомобиля что вот было основным критерием для того, чтобы выбрать вот именно вот эту машину? Вы знаете, до этого у меня за, сколько получается, 7 лет, да, был один-единственный автомобиль. Все уже шутили надо мной, друзья, такое только у тебя и у Майкла Джексона, и тот умер. Я вот очень как-то так трепетно отношусь, проникаюсь любовью к чему бы то ни было, телефон, машина, мне очень сложно это все менять. Поэтому я вот, как, грубо говоря, до Талова на ней ездила. Вот у меня была такая длинная машинка, очень неудобная в парковке, вся покоцанная, так как она пережила мое обучение, так скажем, вождению. И просто, как вот в фильме, снег, башка упал. То есть у нас в ЖК на мою машину упал обледенелый снег и просто разбил ее в дребезги. То есть вот так вот, оказывается, не чистились у нас крыши. Одна глыба упала на крышу, другая на капот. И вот просто я думала, что она не подлежит остановлению. Оплакивала ее денечек, припарковала сзади дома. Ну и как бы эту я взяла, грубо говоря, по необходимости. А как у вас дела с ТО обстоят? Я вообще за то, что если хочешь делать что-то хорошо, делай это сам. Можно уже сказать, что даже в автомобильных внутренностях вы тоже разбираетесь как дока такой. Да, эта машинка у меня не так давно, но я потихоньку начинаю там замечать ее болячки, их устранение, так скажем. А предыдущую машину я знала от и до. Вот, то есть я ходила с рычагом по нашему Кар-Сити, в платье после съемок было и такое. Это было очень смешно. То есть я иду, девушка, мейкап, прическа, платье, и спрашиваю. Мне нужен правый передний рычаг в сборе с шаровой слимблоками. Такую-то машину, такого-то года, и они просто умирали там. Вот, да, сейчас для многих девушек это были какие-то волшебные слова, которые сейчас, в принципе, должны вызвать дождь, но его пока нет. Ну, я думаю, что мои телезрители сейчас все поаплодировали и сели в ожиданиях перед экранами, когда я попрошу вас спеть. Может, стих лучше? Давайте, почему бы и нет. Итак, Эдуард Асадов, я могу тебя очень ждать. Долго-долго. И верно-верно. И ночами могу не спать. Год и два. И всю жизнь, наверное. Пусть листочки календаря облетят, как листва у сада. Только знать, что все не зря, что тебе это вправду надо. Я могу за тебя отдать все, что есть у меня и будет. Я могу за тебя принять горечь злейших на свете судеб. Буду счастьем считать даря целый мир тебе ежечасно. Только знать, что все не зря, что люблю тебя не напрасно. Вот такое у нас поэтическое утро. А вы, дорогие мои телезрители, тоже ждите. Ждите хорошей дороги, хорошего дня. Это, наверное, самое главное. Спасибо вам за хорошее настроение с утра пораньше. Ну и, наверное, нужно что-то нашим телезрителям после таких прекрасных слов пожелать. Зарядить их бодрой энергией на целый-целый долгий, ну, я надеюсь, добрый день. Ну что ж, дорогие зрители, терпения вам в пробочках, на дорогах. Будьте терпимы, будьте добры к своим не столь, наверное, толерантным пассажирам, другим пассажирам, соседям. Вот, любви вам, счастья и удачного дня. А мне нечего, как обычно, добавить. Я желаю вам хорошей дороги, зеленого света. А вам, Сая, мы желаем доброго и хорошего дня. Подбор персонала – актуальная тема для руководителя любой компании. Но вот как правильно выбрать сотрудника, расскажет сегодня наша гостья Ранида Лызень, менеджер по маркетингу и пиар. Доброе утро. Здравствуйте. Ранида, спасибо, что вы у нас сегодня в гостях. Итак, подскажите, с чего начать, как правильно начать выбор сотрудника? Ну, на начальном этапе необходимо сформировать представление о том, какой человек нужен на ту или иную позицию.
Для этого нужно составить детальный план, портрет кандидата. Это его личные характеристики, его компетенции, которые ему необходимы. Это его личные характеристики, его компетенции, которые необходимы для того, чтобы он справлялся с поставленными задачами. И уже исходя из этого, использовать тот набор инструментов, который нужен для того, чтобы найти необходимого кандидата. Скажите, пожалуйста, Ранида, а на какие в первую очередь профессиональные качества нужно обращать внимание? Эффективный сотрудник в первую очередь должен соответствовать таким деловым качествам, как нацеленность на результат, ответственность, грамотность, быстрая обучаемость, гибкое мышление, навыки взаимодействия с клиентами, навыки общения делового, навыки планирования, организаторские способности и многое другое. Ну и, безусловно, он, наверное, должен быть в теме именно той сферы, да, в которую вы его привлекаете. Конечно. Такой самый первый, мне кажется, этап проверки как для соискателя, так и для работодателя – это собеседование. Как его правильно провести? Ну, цель любого собеседования – это собрать как можно больше полезной и важной информации о кандидате. Но при этом нельзя забывать об атмосфере. Поэтому нужно дать возможность кандидату расслабиться и понять, что собеседование – это всего лишь возможность узнать друг о друге. Условно, собеседование можно разделить на три этапа. Первый этап – при первом этапе нужно дать возможность кандидату рассказать о себе, о своих навыках, квалификации, об опыте работы и так далее. На втором этапе необходимо задать ему вопросы, уточнить детали. Можно разобрать кейсы, которые в дальнейшем помогут сформировать окончательную оценку и портрет кандидата. На третьем этапе нужно ответить на вопросы кандидата, как к работодателю. Вот. Ну и в завершении поблагодарить кандидата за знакомство и обсудить детали и способы уже взаимодействия и сообщения о результатах собеседования. Ну, то есть сразу после собеседования результат никогда не говорится. Нужно взять паузу, чтобы обсудить все моменты, верно? Как правило, да. Скажите, пожалуйста, кто должен непосредственно заниматься подбором сотрудников? Это руководитель компании или, например, руководитель департамента HR? Как правило, подбором персонала занимается HR-менеджер. Но если в компании отсутствует такая должность, то на себя его обязанности берут топ-менеджеры, руководители структурных подразделений или их заместители. Вот. Но при этом в собеседовании должен обязательно принимать участие тот человек, который будет непосредственно работать с этим кандидатом. Угу. Ранита, вы знаете, у меня существует убеждение, что, предположим, если даже у соискателя небольшой опыт работы, но при этом есть потенциал, а самое главное еще желание трудиться, то его брать, ну, как бы стоит. А что думаете вы по этому поводу? Ну, сегодня работодатели уже рассматривают не только опыт и оценивают не только опыт, но и желание и готовность кандидата работать. Поэтому готовность, она должна быть отражена не только в резюме, но и в поведении соискателя. Несмотря на отсутствие опыта работы, работодатели всегда готовы вкладывать в таких кандидатов, развивать и обучать их для того, чтобы в последующем сформировать его навыки, которые соответствуют требованиям и специфике данной компании. Очень подробно вы нам все рассказали. Да, большое вам спасибо и хорошего дня. Спасибо вам. Всего доброго. Фейерверк талантов во дворце школьников. В Астане состоялся 4-й международный фестиваль искусств «Ритм творчества». На сцене выступили более 200 танцоров и вокалистов из разных уголков Казахстана, России и Кыргызстана. Юные танцовщицы из Актобе репетируют за кулисами самые сложные элементы своего номера. По словам 8-летней Аяжан Ахжол, их коллектив впервые выступает на столичной площадке, поэтому все девочки немного волнуются. Нам это нравится. Мы это тренировали несколько дней, пару дней, кажется, 5 дней. И вот мы хотим сказать спасибо. Большое спасибо нашему хореографу. Заслуга – это его. Он придумал этот танец. Актюбинские танцовщицы представили вниманию зрителей зажигательный номер в стиле модерн. Это одно из самых ярких направлений в современной хореографии. Здесь динамика и эмоции играют главную роль. Мы выбирали костюмы, чтобы было такое блестящее, чтобы было все красивое, чтобы подходило. И мы выбирали рисунки, чтобы было как... Чтобы были музы.
Многие родители приехали поддержать своих детей. По словам Гульмиры Акжуловой, на фестивале царила особая творческая атмосфера. Женщина признается, каждый раз, когда она видит свою дочь на сцене, ее переполняют радостные эмоции. Занимаемся хореографией второй год и потихонечку идем в нужном направлении нам. Ей это очень нравится, и наш хореограф, и мы всегда рады стараться. Участники фестиваля выступили с хореографическими номерами различных направлений. Например, команда из Петропавловска представила танцы с элементами балета и в народном стиле. Руководитель группы Татьяна Шульгина говорит, она привезла самых лучших учеников. Очень большая мотивация, так как вручают грамоты на коллектив, вручают именные грамоты, вручают кубок в школе. Это очень мотивирует детей, и также сама поездка очень мотивирует. Главная особенность этого международного фестиваля – здесь нет ограничений по возрасту. Самым маленьким конкурсантам по 2 года, а самому взрослому – 53. В этом фестивале приняли участие самые лучшие коллективы. Многие из них победители разных конкурсов. Коллективы представили свое творчество в разных жанрах, в том числе и народном. Мы оценивали сложность номера, технику, смотрели, как танцоры держатся на сцене. Кульминационным моментом 4-го международного фестиваля искусств ритм-творчества стало награждение победителей. Гран-при завоевал коллектив юных танцоров из Астаны. Камила Тастамбекова, Бахтияр Айтхожин, Жанакун, Астана. И снова выиграла Мируэрт. Тоускмалак – это не такая простая игра, как кажется на первый взгляд. И чтобы больше не проигрывать, пожалуй, не стоит больше узнать об этой национальной игре. История настольной игры Тоускмалак насчитывает не менее 4000 лет. Она зародилась среди кочевых племен. Тогда наши предки делали небольшие углубления в земле и играли круглыми камнями и другими подходящими элементами. В ученом мире Тоускмалак прозвали алгеброй чабанов. Именно они придумали этот вид досуга. В нем используются все 4 основных математических действия. Сегодня для Тоускмалак есть специальные доски, а популярность этой игры уже давно вышла за пределы кочевых территорий. По последним данным, в Казахстане больше 100 000 игроков Тоускмалак. Игра становится все более популярной. Совсем недавно в Праге прошел чемпионат. Наши казахстанские игроки приехали оттуда с победой. Много соревнований проходит в Чехии, Швейцарии, есть и азиатские чемпионаты. Европейские страны все больше интересуются этой игрой. Сейчас многие говорят о том, что по популярности Тоускмалак стоит после шахмат. Мы, конечно, надеемся и хотим, чтобы игра стала олимпийским видом спорта. Настольная игра отлично развивает такие качества, как усидчивость, внимательность, терпение, позволяет значительно улучшить навыки устного счета. За одну хорошую партию может производиться до 200 расчетов. В Тоускмалак с удовольствием играют и взрослые, и дети. Я занимаюсь игрой Тоускмалак уже 2 года. Мне нравится. Благодаря этой игре у меня хорошая успеваемость в школе, особенно по математике. Мне очень интересно учиться играть, потому что это игра наших предков. Она очень древняя. Дома я играю со своей сестренкой. Она сейчас на соревнованиях по Тоускмалак. На первый взгляд правила игры очень просты. На игральной доске есть 18 ячеек, по 9 с каждой стороны. Их называют отау. К началу партии в этих лунках находится по 9 шариков. Кроме этого, есть еще 2 накопительные ячейки – казан. Игроки по очереди вынимают из любой лунки шарики и переносят их слева направо, опуская по одному в каждое углубление. Делать это нужно с таким расчетом, чтобы последний шарик упал в отау противника. Если число шариков в этой лунке окажется четным, все они становятся вашим трофеем и переносятся в накопительную ячейку. Главная задача игры – собрать как можно больше камней в свой казан. В Казахстане турниры по Тоускмалак проводятся часто. В основном это отборочные турниры к международным соревнованиям. Ежегодно в разных городах проводятся игры среди подростков и детей. В прошлом году проводили в Уральске, в этом Семипалатинске. Недавно прошел молодежный чемпионат в Павлодаре. Поэтому в Тоускмалак играют многие. Желающие научиться всегда есть. Несмотря на видимую простоту правил, партии в Тоускмалак могут продолжаться по 5-6 часов. Здесь важна не только логика, но и тактика. В игре могут возникать различные игровые ситуации. Например, после очередного хода все лунки игрока могут оказаться пустыми. Это называется «атсасхалу» – остаться без коня. Всем этим стратегиям можно научиться с профессиональным тренером, что и делают уже многие наши соотечественники. Жулдыз Салимова, Роман Ван, Жанакын.
автомобиль – это не роскошь, а средство передвижения, говорил персонаж известного произведения Ильфа и Петрова Остап Бендер. Совершенно верно. Однако, если вы решили приобрести автомобиль, то прислушайтесь к советам нашего эксперта, адвоката Жаксылыка Буркитова. Доброе утро. Доброе утро. Жаксылык, здравствуйте. Спасибо, что вы сегодня у нас в гостях в студии. Вот скажите, период, так скажем, да, как бы кризиса, люди стараются экономить, решили купить подержанный автомобиль. С чего нужно начинать, на что обращать внимание? Все-таки это не новый автомобиль. И покупателю следует знать, что продавец, на продавца законодательно возлагается обязательство сообщить покупателю о всех ему недостатках автомобиля. А на покупателе лежит обязанность осмотреть автомобиль, его состояние, его качество, ну, при обычном его осмотре. Но желательно все-таки, если желательно для покупателя, конечно, если этот автомобиль будет диагностирован в специализированных автоцентрах. А вот скажите, ну, например, нет возможности отправиться на специализированный автоцентр для экспертного, скажем так, анализа автомобиля. Первичный осмотр может дать картину вообще о том, что ты хочешь купить? Обычно продавцы ухищряются так и из простой, так скажем, развалюхи делают конфетку. Обычно они ее замаскировывают таким образом, что простому покупателю тяжело будет выяснить, какие скрытые дефекты существуют в этом автомобиле. Это могут быть, например, молчащая приборная панель. К примеру, тот же продавец может отключить некоторые провода и индикаторы, например, автопанели на приборной панели могут не сообщить о том, что имеются некоторые неполадки в этом автомобиле. Также продавец может отремонтировать автомобиль, то есть украсить ее таким образом, что на первый взгляд этот автомобиль покажется для покупателя очень таким замечательным. Ну, судя по вашему рассказу, все продавцы всех автомобилей аферисты. Но ведь нет, это же конечно, нормально же. Подготовить свой автомобиль, сделать полировку, я не знаю, там отремонтировать там какие-то детали и сделать из ничего конфетку. Да, конечно, существуют добропорядочные автовладельцы, которые заботятся об этом автомобиле, но для покупателя это, конечно же, самый идеальный вариант. Это, конечно же, и качество автомобиля, и его модель, конечно же. Но все-таки настоятельно я советую покупателям не выбирать, не осматривать автомобиль в темное время суток, потому что можно не доглядеть некоторые элементы, которых может тот же продавец не рассказать покупателю. И также следует обратить внимание, что автомобиль при осмотре должен быть абсолютно чистым, потому как им могут быть скрыты элементы покраски, да. Покраски, сколы, да. Поэтому все-таки обратиться к специалистам. Если нет такой возможности, соответственно, лучше обратиться к проверенным друзьям, которые имеют многолетний опыт и стаж. Ну, я так думаю, что у нас вот основная речь идет именно не об обертке, а о начинке, да, о технической, конечно, составляющей. Поэтому давайте тогда, если вот мы обратились к друзьям или повезли прямо машину на СТО, что смотреть, на что обращать внимание вот внутри, говоря о железе именно и проводах? Ну, это, конечно же, основные элементы автомобиля. Это двигатель, это автоматическая коробка передач. Ну, соответственно, кузов автомобиля, потому как бывают автотранспортные средства, участвующие в крупных дорожно-транспортных происшествиях. Да. Желательно все это выяснять в ходе диагностики автомобиля, то есть обратиться уже к специалистам, к механикам специализированных центров. А вообще лучше подкопить и купить из автосалона. Ну, наверное, так. Возможно, как вариант. Да. Спасибо вам большое, Жаксылык. Хорошего дня.
сейчас эфир телеканала «Хабар» продолжит новости. Что же произошло в стране и в мире, мы узнаем прямо сейчас. Қайырлы таң, қазақ елі. Күн тізбеде 15-ші қараша, сәрсенбі. Бүгінгі күнге арналған маңызды оқиғалар тізбегі бұл күн айдарында. жылы қарашаның 15-ші күні халық жазушысы Бейімбет Майлин дүниеге келді. Осыдан 111 жыл бұрын дәл осы күні ақын, жазушы, аудармашы Мәриям Хакимжанова жарық дүние есігін ашты. Бүгін Қазақстан Республикасының ұлттық валюта күні. 1991 жылы 15-ші қарашада Қазақ музыкалық драма театры Ғабит Мүсіреповтің «Ақан сері, ақ тоқты» трагедиясымен ашылды. Бүгін Бразилия Республикасының ресми жарияланған күні. Бүгін еліміздің ұлттық валютасы, төл теңгеміздің туған күні. Теңгенің тарихы Қазақстан Республикасы президентінің 1993 жылғы 12-ші қарашасында қол қойған заңынан бастау алады. Сол жылдың 15-ші қарашасында ел аумағында жаңа сауда-саттық жасау құралы ретінде төл теңге қолданысқа енді. Тарих деген қас қағым, содан бері 24 жыл өтіпті. Тәуелсіздік дегеніміз не? Біріккен ұлттар ұйымының анықтамасы бойынша мемлекет тәуелсіз болу үшін ол елдің шекарасы айқындалуы қажет. Әскері мен ата заңы болуы керек. Әлбетте, бұл аспектілердің барлығы маңызды. Алайда бүгінгідей бәсекелестік артқан заманда экономикасы төмен елдің тәуелсіз болуы екіталай. Қазақстан ширек ғасыр ішінде экономикасын қарқынды дамытқан әрі ТМД елдер арасында нарықтық экономикаға ие ел мәртебесін алған бірден бір мемлекет. Экономиканың негізгі іргетасы саналатын ұлттық валюта тамыз теңгенің айналымға енгеніне бүгін 24 жыл. 1993 жылғы 15-ші қарашада сағат 8-де Ұлттық банк айналысқа алғашқы теңгені енгізді. Кеңестік рубльді Қазақстан теңгесінен айырбастау 20-ші қарашада сағат 8-де аяқталды. Айырбастау 1:500 коэффициентмен жүргізілді. Мамандардың айтуынша, алғашында ұлттық банкноттардың дизайнын жасау оңайға соқпаған көрінеді. Әр банкнот үшін ұлттық банк дизайнерлері көп еңбектенеді. Теңгенің туған күні қарсаңында сіз бен біз күнделікті өмірде қолданып жүрген банкноттардың қалай дүниеге келетінін сұрап білдік. Все начинается прежде всего с разработки тематики. Раньше оно принималось. Ең алдымен дизайнерлер банкноттың сұлбасын дайындайды. Дайын болған эскизді басшылық бекітеді. Айта кету керек, дәл осы кезде тек дизайнға ғана емес, техникалық шешімдерге де мән береміз. Валютаның дизайнын жасаудың өзі шығармашылық жұмыс. Кейбір купюраның дизайнын 5 минутта, ал енді бірін 2-3 айда жасап шығуы мүмкін. Решения, которые бы соответствовали с этими образами, наиболее полные их раскрывали. Это длится по-разному. Бұрын белгілі бір банкноттың дизайны 5 жылға жарамды болса, бүгінгі таңда әр 2 жыл сайын өзгеріп отырады. Жалпы банкноттың бетіндегі ою-өрнектер кездейсоқ қойыла салмайды. Әрі қағаз ақшадағы бейне ел тарихынан, яғни өткені мен бүгіннен сыр шертеді. Сонымен қоса қазіргі таңда Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің мұражайы жұмыс істеп тұр. Мұражай 1997 жылы қарашаның 13-ші жұлдызында ашылған болатын. Мұнда көне дәуірден қалған қола, күміс, алтын тиындарды кездестіруге болады. Жалпы музейде 5000-нан астам құнды жәдігерлер бар. Еліміздегі қаржы жүйесінің дамуын дәлелдейтін құнды құжаттар да осы жерде сақтаулы тұр. Дәл осы музейдің ашылғанына биыл 20 жыл. 1997 жылғы 13-ші қарашада Қазақстан Республикасы президент
15-ші қарашаны ұлттық валюта теңге күні Қазақстан Республикасы қаржы жүйесі қызметкерлерінің кәсіби мерекесі деп жариялау туралы жарқа қол қойды. Осы уақыттан бері елімізде 15-ші қараша төл теңгеміздің туған күні ретінде аталып өтіледі. Еліміздің қаржы жүйесі қызметкерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтаймыз. Экономикамыз қуатты, теңгеміз тұрақты болсын. Тойгүл Нұржанқызы, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Елімізде арт менеджмент оқытылады ма? Аталмыш сала жайлы ақпарат алу үшін студия мейманымен сұхбаттасайық. Ахат, қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Арт менеджмент дегенді қалай түсіндіресіз? Арт менеджментті қысқаша оңай тілмен түсіндіретін болсақ, ол дегеніміз ағылшын тілінен аударғанда өздеріңіз білетіндей арт ол өнер, және де менеджер ол басқарушы дегенді білдіреді. Былай айтқанда түсіндіргенде арт менеджер ол өнер жолындағы басқарушы, психолог, экономист, кәсіпкер деп те айтсақ болады. Оны оқыту қай елден бастап алған? Оны оқыту негізі менеджмент мамандығы ол деген осы 20-шы ғасырдың басынан бастап өзіндік бір ғылымға айналған. Сондықтан осы ғылымнан ала отырып өнердің дамыту жолындағы арт-менеджмент мамандығы табылған болатын. Оның ең басты, ең бірінші оқытылған жерлері ол осы батыс мемлекеттер Европадан басталып шыққан. Қателеспесем осы соңғы 10 жылдан бастап, 2006-2007 жылдардан бастап Қазақстанда осы ұлттық өнерімізді қазіргі мына жаһандану заманында бүкіл әлемде өнер жолында бәсекелестік. Сондықтан да өзіміздің ұлттық өнерімізді әлемдік нарыққа шығару жолында арт-менеджер мамандары оқытылып жатыр. Қай жерде деп айтатын болсақ, ол мысалға мен оқып жатқан 4-ші курс студентімін, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында, және де Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық академиясында, және де өзіміздің астанамызда Шабыт өнер академиясы және хореографиялық өнер академиясында оқытылады бұл мамандық. Ал бұл мамандықты тәмамдаған студенттер қай жерде жұмысқа орналаса алады? Өзімнің тәжірибемнен айтатын болсам, бұл мамандықты бітірген мамандар кез келген жерде жұмыс істей алады. Өйткені басқару деген менеджмент ол қазір барлық салада бар. Кәсіпкерлікке, бизнесқа барлық жақтан алатын болсақ, өнерде де басқарушылар бар. Сондықтан да әр менеджердің, арт менеджердің өзіндік бір мақсат қояды, міндет қояды, және де қазіргі өзекті мәселелер дейміз ғой, өзіміздің әлемде жанымызда болып жатқан соның бәрін зерттей отырып, өзінің жүрегіне жақын осы бір өнерді, классиканы алатын болсақ та, эстрада, шоу-бизнесті алатын болсақ та, өзімдік өнерді дамытам деген бағытта арт-менеджер жұмыс істей алады. Және де басқарушы болғандықтан біздегі мемлекеттік басқармалар бар, акимат, әкімшілік, және де сол сияқты, сол жердің өзіндік өнер орталарында жұмысқа орналаса алады. Яғни арт-менеджер ол болашақ продюсер. Олайды айтсақ болады. Ал енді арт-менеджер мен арт-директордың айырмашылығы бар ма? Арт-директор дегеніміз, былай айтсақ, ол үлкен кәсіпкер болуы мүмкін. Былай айтқанда, үлкен кәсіпкер, ал арт-менеджер ол соның жан-жақты көмекшісі болуы мүмкін. Арт-директордың бір мақсат қойып, бір жобаның ең соңғы күніне дейін соны бағалап, соны бағыттап, соған қаражат бөліп отыру. Ал арт-менеджер болса, соның ішкі жұмыстарының бәрін атқару, жаңағы айтатын болсақ, бір кәсіпкерлік болса да оның жаңа пиар, SMM пиар, интернет пиар дейді қазір біліп жатсыз, соның жарнама жасауын және бүкіл жұмысты қадағалайды ғой. Бүкіл жұмысты қадағалайтын арт-менеджер. Ахат, студиямызға келіп қызықты сұхбат бергеніңізге рахмет. Күніңізге сәттілік тілейміз. Сіздерге рахмет. Сізге сәт. Жүсіп Ыстыбаев Астана маңындағы ауылда ірі қара мал өсіріп, шаруа қожалығын дамытып келеді. Биыл ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан 6 миллион теңге несие алып, ферма ашқан. Игілік мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде 21 бас ірі қара мал алып, қыстық жем шөбінде дайындап қойған. Нарықта отандық ет, сүт өнімдеріне сұранысты ескерген ол, келешекте табиғи таза өнімді ұсынуды мақсат еткен. Кәсіпті бастағанда қорқыныш болғанымен, ата-бабамыздан келе жатқан шаруаны игеру қиын болмады дейді. Мақсатымыз осы отандық тауарды халыққа жеткізу. Осы саясында қазір тіршілік істеп жатырмыз, малды көріп отырсыздар, мынандай жағдай жасап жатырмыз. Қордан 6%-пен берді, жылына бір рет өтемақысын төлеп тұрамыз.
жақсы деп ойлаймын, енді жоқ атандар болды, жақсы көмек қой. Ауыл шаруашылықты қаржылай қолда орталық арқылы несие алып, кәсіп ашу үшін тиісті құжаттарды жергілікті әкімшілікке тапсыру қажет. Жылжымайтын мүлікті кепілдікке ала отырып, жеңілдетілген несие беріледі. Осылайша тұрғылықты елді мекеннің халқын жұмыспен қамту мақсатында шағын кәсіп ашуға мүмкіндік бар. Ал кәсіпкердің кірісі мен шығыны әр 3 ай сайын есепке алынады. Биылғы жылға дейін жұмыспен қамтамасыз ету орталықпен несие беріліп келе жатты. Олар барлықтап сонда барып өздері өтініш береді. Жұмыспен қамтамасыз ету орталығы жолдама береді. Сол жолдамамен бізге келіп несие алуға өздерінің ниеттерін білдіріп, сол себепті соған байланысты өздерінің кепілге қоятын дүниелерін алып келеді. Дүниелік құжаттарын, сол құжаттарды бәрін тексеріс барысын өткізіп, сол шама келсе жақын арада сол несиені алған кісілердің барлығы қазір жұмыс істеудің үстінде. Көбінің жағдайлары қазіргі мал бастары өсіп, жағдайлары түзетіп, сондай өмір сүру өтіп жатыр. Бүгінде шаруа қожалықтың алғашқы өнімдерін жергілікті халық тұтынып отыр. Қолдың құрты мен майын іздеп келушілерге есігіміз ашық дейді Зағила Ыстыбаева. Әзірге нарыққа шықпаған қолдың майы мен құрты базар бағасынан қымбат емес. Өзіміздің көрген бұрынғы жаңа құрт, май, ірімшік деген сияқты өнімдерді өзіміз қолдан жасап шығармасқа неге? Соны ұсынып жаңағы жас балаларымызға, немерелерімізге жасап жатырмыз. Бағалары егер өскен сайын бағалары қол жетімді болады ғой. Әзірге мынау қымызды, саумалды көп сұрайды, мына денсаулыққа байланысты. Сол менің ойымша қымыз қымбат емес сияқты, қымыз 700 теңге, саумалда тоже 700 теңге, құрт май 2000, базардың бағасындай. Ата кәсіптен нәсіп тауып отырған жанұя келешекте шаруа қожалықты үлкейтуді жоспарлайды. Асыл тұқымды мал өсіріп, шағын және орта бизнестің дамуына үлес қоспақ. Рамазан Амантай, актер, бірнеше отандық кино және телехикаяларға түскен. Комедия жанрына жиі шақырылады. Жақында Рамазан Амантайдың қатысуымен тағы бір көркем фильмнің тұсауы кесіледі. Қайырлы таң, Рамазан. Студиямызға қош келдің. Қайырлы таң, қош көрдік. Сені жастайыңнан, теледидардан көріп жүрміз. Актер болуыңа кім себепкер болды? Актер болуыма себепкер болған, негізімен актер болғым келмеген. Енді бірақ бала қиял неше түрлі бағытта жүреді ғой өзі. Бірақ туыстармен демалып жүргем, бір уақытта анам хабарласты, ертең бір кастинг бар екен, соған барасың деп. Қайдағы кастинг, не нәрсе ол деп айтқам, әкең айтып жатыр деп, болды деп бардым. Әкемнен қорқам ғой енді. Бардым, қазақ фильмін сол бірінші рет көруім екен. Көргеннен бастап мені қазақ фильм өзіне тартып алды. Ары қарай кастингтерден өтіп, пробаларға шақырылып, сол бірінші жобаға 11 жастан түстім. Бірінші кастингтен өттің ғой? Бірінші кастингтен өттім. Мінекей. Сол бастырып. Бағы бар бала екен. Рамазан, қазір студентсің. Білуімше, өнерден бөлік мамандық иесіне оқып жатсың. Енді актерлік жолда кәсіби білім алмағанның себебі неде? Жалпы білімнің ерте кеші болмайды. Біріншіден қазір екінші курс оқып жатырмын. Оқуға түсер кезде ата-анамның да ықпалымен мен КазГУ-ге түстім, Қазақ ұлттық университетіне. Мамандығым кітапханашы. Негізі өзіңе жарасады бұл мамандық? Иә, сол жарасқасын түстім ғой. Иә, сол енді сіз жан-жақты нелерді қамтитын болашақта біраз жетістіктерге жетуге болатын мамандық деп ойлаймын болашақта, Құдай қаласа. Ал осы оқуымды, бакалаврды бітіріп болғаннан кейін мен өзімнің жоспарым іштей режиссураны оқып алсам ба деген. Негізі. Өйткені біздің елде бәріне мүмкіндік бар. Яғни негізі қазіргі таңда мен білуімше отандық режиссерлардың бірі Асқар Бейсенбин 7 жыл дәрігер болып оқыған. Кейін Мұхит Асып Америкаға барып, режиссерға бітіріп, қазір білдей режиссер деп айтады. Яғни армандар орындалады. Армандар орындалады. Рамазан, бұған дейін сені «Бизнес по-казахски» фильмінен көрдік.
енді жақын арада алдағы уақытта бұл фильмнің екінші бөлігінің тұсауы кесіледі. Қандай қызықтар болады, қандай жаңалықтар болады? Қызықтар көп болады, құдай қаласа. Осы 2017 жылдың тамыз айында сол бір ай көлемінде түсірдік осы фильмді. Мұхит асып, Ақшқа барып, Лос-Анджелес қаласында. Жалпы бір біздің сол жаққа баруымыздың өзі бір кино болды негізі. Сценарист соны түсіріп алсақ та болар еді негізі. Бірақ бірінші бөлімінен де жаңағы қызығырақ болады. Қызығырақ. Жалпы қазақ менталитетін Америкаға алып барса қандай болатынын сол көрсетеді. Жалпы Америка жайлы айтсаң, бірінші рет баруым ғой. Мен үшінші рет баруым Америкаға. Үшінші рет барам. Үшінші рет баруым болды. Оған дейін күймен барғам, күймен, әнмен, айтыспен деген сияқты қазақ өнерін дәріптеу мақсатында. Бұл жолғы сапарым ерекше болды қазақ киносына арналды. Қызық оқиға айтып берейін енді. Ағалардан алдын ала кешірім сұраймын. Жан аға, Нұрлан аға, кешіріңіздер алдын ала. Голливуд бульварлары бар ғой. Сол жерде кешкісін қыдырып жүрміз. Сосын қарын ашқаннан кейін кешкі асқа бір ресторанға кірдік. Ресторанға кірдік. Сөйтіп бір фотограф тұр екен де ноутбукта. Әдемі қыз енді. Жап жас қыз. Жан аға айтты, Нұрлан аға, Нұрлан, Нұрлан. Қарақанды әдемі қыз деп ше. Сөйтіп жаңа фотограф қыз бұрылады да, сәлеметсіздер ме дейді. Қазақша. Қазақша. Ағаларымыз ұялып кетті, қасында тұрған біз де ұялып кеттік. Сөйтіп отырдық, сөйтсе ол қыз Шымкенттің қызы екен. Шымкенттің қызы екен. Сондай қызық оқиға болды. Жақсы. Тамаша. Рамазан енді балалық шағында көптеген фильмдерді көріп, осындай актер болсам деген арманың болған шығар. Кімдерге қарап бой түзедің? Актер болсам деген арманым сол алғашқы сериалдан басталған. Ол кездегі алғашқы ұстаздарым Болат Қалымбетов деген кісілер, Бекжан Тұрыс, Гүлжамал Қазақбаева, Нұржан Туытов ағаларым өзіне. Кәдімгі туысымдай болып кеткен кісілер. Ең алғашқы ситком болды, одан кейін Елбасы жолы атты. Ең алғашқы киноэпопеяға түстім Қазақстанда. Мақтанып қояйын кішкене. Одан кейін біздің Бизнес по-казахски Америкада түсірілді ғой. Ол қазақтардың ақшта түсірген алғашқы жобасы екен. Сол арқылы мен сәл осын мақтан аламын. Сонда үш актер барып, білдей бір жоба түсіріп келді? Иә, үш актер бар. Ақштың актерлары да бой көрсетеді ол жақта. Рамазан, көбінде комедия жанрындағы жобаларға түсесің. Енді өзіңді басқа қырынан сынап көрдің бе? Жалпы жоспарда бар ма болашақ? Жоспарда бар. Негізі, мен бұрыннан армандайтынмын. Абайдың балалық шағын ойнасам ғой деп. Осыдан 2 жыл бұрын Хабар арнасының Дәурен Серғазинмен бірге түсірген соғыс жайлы жерде трагедиялық драмалық сериалына түскенмін. Сол кезде өзімді бірінші рет драма актер ретінде сынап көрдім. Кейін теледидардан көрсем, драмамды әлі жетілдіру керек екенін түсіндім. Бірақ тек қана комедиямен емес, болашақта өзімді трагедиялық рөлдерде де, драмалық рөлдерде де сынап көргім келеді. Ол арманым бар. Жаңа жоғарыда айтып өттің, домбырада ойнаймын, күйшімін деп. Тағы да, иә. Айтысқа барамын деп. Жасырын таланттарың бар шығар. Жасырын таланттарым бар, иә. Айтсам, айтыскерім. Өлең жазам, әндерге сөз жазам. Жақында енді жекке жет өнерді аз дейді ғой. Ән жазып көрдім. Ән жазып көрдім, әнші ретінде. Композитор. Иә, әні мен сөзін өзім жаздым. Солай арзанырақ, өйткені. Содан кейін Лена атты ән жаздым. Осы алдағы бір аптаның көлемінде шығып қалады. Бағаларыңызды бере жатарсыздар. Өзімде болашақта әнші ретінде де бір сынап. Яғни өзің айтасың ғой. Өзім айтамын. Өзің жаздың, өзің. Бәрекелді. Рамазан, енді біздің дәстүр бойынша біздің көрермендерге тілегің болса, мархабат. Мен сіздерді өте қатты жақсы көремін. Мен сіздерге өмір бойы еркелегім келеді. Құрметті менің елім. Аман сау болыңыздар. Әлем танитын ұлы ел болайық, ағайын. Рамазан, студиямызға келіп, қызықты сұхбат бергеніңе рахмет. Егер де сен сапалы фильмдерде түсіп, көрермендерді қуантсаң, әрдайым сені көрермендер еркелетіп жүреді. Әумин, әумин. Режиссер бол. Қымбат көрермендер, біздің бағдарламаны әрі қарай бейне материалы жалғастырады, экраннан алыстамаңыздар.
Қазіргі буын кітап оқымайды деген түсінікті Астана қаласында орналасқан Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасының қызметкерлері жоққа шығарады. Себебі 5 қабатты зәулім ғимаратқа кітап іздеп келетін оқырмандардың саны көп. 2004 жылы елорданың кітап сүйер қауымының игілігіне берілген мекеме бүгінде түрлі әдеби, ғылыми еңбектерге толы. Заманауи даму үрдісіндегі кітапханадан сандық электрондық қызмет көрсету түрі жолға қойылған. Кітапханамызға жас ерекшеліктеріне жаңағы шектеу қойылмайды. Кітапханамызға келетін оқырмандардың саны жылдан жылға көбейіп өсіп келе жатыр. Қазіргі таңда біздің абоненттік залдың өзінде жаңағы зейнеткерлер келіп, көбіне кітаптар алып, үйге алып кетіп жатады. Оның ешқандай жаңағы қиыншылығы жоқ. Бізге келген оқырмандар өздерінің құжаттарымен келіп, біздің жаңағы тіркеу бөліміне келіп, сол жерде тіркеліп, қай залға кірем десе де келіп, өздерінің қалаған жаңағы кітаптарын алып, оқуға мүмкіншіліктері бар. Республиканың орталық кітапханасында 1,5 миллионға жуық кітап қоры бар. Оның ішінде құнды кітаптар мен электронды құжаттар да кездеседі. Ал кітапхананың оқырмандар саны 260 мыңға жеткен. Оларға ыңғайлы жағдай жасалған әлем және қазақ әдебиетінің классикалық туындылары мен балалар әдебиеті сынды бөлімдер үшін 28 зал жұмыс істейді. Мұнда оқырмандар тапсырыс беріп, кітап оқу үшін 900 орын қарастырылған. Қазіргі таңда кітапханашы ол кітапты беріп алушы ғана емес, ол ұстаз, ол әдебиеттанушы, ол мәдениет майталманы, ол ақпараттанушы, жалпы сан түрлі мамандықты біріктіруші болып табылады. Осындай кітапхана атты жұмақтың ішінде жүрген бақытты жанмын деп өзімді есептеймін. Және де кітапханалық туризм атты қазір жоба іске асуда. Сол жоба аясында біз Кербез сұлу Көкшетау еліне барып қайттық. Онда жас кітапханашылар форумы өтті. Ол форумда мен өзіме көп тәжірибе алдым деп айталамын. Ұлттық академиялық кітапханада электронды ресурстарды 50 терабайттан петабайтқа дейін ұлғайтуға мүмкіндік беретін электронды сақтау қоймасы мен серверлер кешеніне арналған база құрылған. Кітапхана кітапханалық библиографиялық процестерді автоматтандыру деңгейі жөнінен республикамызда көш басшылық орында. Бұл жүйе оқырмандарға қызмет көрсету процесіндегі бірегей логикалық тізбек бойынша жұмыс жасайды. Оларды тіркеуден бастап әдебиеттер іздестіру мен кітап беріліміне дейін бақылайды. Жаңа жүйе қолданушыға ыңғайлы дейді кітапхана оқырмандары. Елордамыздың орталығында орналасқан, сәулетіне сүйсініп, дәулетіне тұшынатындай, жалпы қаланың ажарын ашатын, оқуға құштар әрбір оқырманның жүрегіне бір белгілі бір орын алатын кітапхананың тұрақты оқырманы ретінде, жалпы мықты кітапхананың басшылығына және де адамгершілік сипаты өте жоғары кітапхананың ұжымына өзімнің алғысымды білдіремін. Себебі кітапханаға келген кезде кітапхананың әрбір қабаты белгілі бір бағытта еңбек ететін оқу залдарымен жабдықталған. Ол оқу залдары әрбір оқырманның жүрегіне сұлулық сыйлайды. Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасы әрбір оқырманның сұранысын қанағаттандырып отырған рухани орын. Ерекше пішінде тұрғызылған ғимарат қала қонақтары мен тұрғындар үшін аптаның әр күнінде оқырман үшін қызмет етеді. Өмір тосын сыйларға толы, кейде күтпеген жерден тығырыққа тірелесің. Бағдарламамыздың егерде айдарын көрген жандар қандай қиындық кездессе де жол табалады. Әйкерім маманның бейне материалына зер салайық. Бас ауруы 45 түрлі аурудың белгісі ретінде көрініс табады. Сондықтан бас ауруын елемей жүре бермеңіз. Маманға жүгінгеніңіз абзал. Көп жағдайда бас ауруы ми тамырларының қалыпты жұмысының бұзылуынан болады. Егер де бас ауруы жиі мазалап жүрсе, назарларыңызға мамандар айтқан тиімді әрі еш зиянсыз 5 түрлі әдісті ұсынамыз. Грек жаңғағын бір аз қасық табиғи балмен араластырыңыз. Оған бір шымшым даршын мен жанжабіл қосып, қоспаны бір тәулікке тоңазытқышқа сақтаңыз. Тамақтануға жарты сағат қалғанда күніне 3 рет бір аз қасықтан қолданып тұрыңыз. Стақанның 1/3 бөлігі болатындай пияз шырынын сығып, бір стақан табиғи балмен араластырыңыз. Тамақтануға жарты сағат қалғанда күніне 3 рет шай қасықтан тұтыныңыз. Бұл қоспа ми тамырларын тазартумен қатар
иммунитетті де нығайтады. Күнде тамақтануға жарты сағат қалғанда жарты стақан анар, келесі күні алма, содан соң сәбі шырынын ішіп тұрыңыз. 10 грамм иттікеннің кептірілген тамырларына қайнаған су құйып, қоспаны термоста сақтаңыз. 8-10 сағаттан кейін тұнбаны сүзіп алып, салқын жерге қойыңыз. Таңғасқа жарты сағат қалғанда 4 ас қасықтан 1 ай үздіксіз ішіп тұрыңыз. Таңғы астан жарты сағат бұрын бір мандарин, бір уыс бейіз бен грек жаңғағын жеп тұрыңыз. 15-20 минуттан кейін бір шай қасық балмен лимон тілімі қосылған су ішіңіз. 15 минуттан кейін ғана таңғас ішуге болады. Міне осындай қарапайым ғана қағидаларды ұстансаңыз, бас ауруы ұмыт болып, әр күніңіз сәтті өтеді. Құрметті көрермен, бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Кезек таңғы кофе айдарында. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер, эфирде жаңа күннің кезекті таңғы кофе айдары. Бүгінгі біздің сұхбаттасатын қонағымыз әлеуметтік желіде қазақ келінінің образын насихаттап жүрген қазақ келіні Мадина Лепесбаева. Қайырлы таң, Мадина, қош келдіңіз. Қайырлы таң, қош көрдік. Мадина, сіз енді әлеуметтік желіде өте белсенді пайдаланатын жандардың бірісіз. Ол жерде көмесе сіз күнделікті пісіретін тағамдарыңыздың құрамын, және қалай пісірілу керек, барлығы жалпы сол туралы жазады екенсіз. Оқырмандарыңыз да өте көп. Көмесе күнделікті қандай сұрақтар жиі мазалайды сізді? Иә, сол мен жасайтын тағамдардың құрамы туралы жаңағы оқырмандарым сұрай бастады. Енді көбіне менде тіркелгендері Инстаграм желісінде әйел адамдар, қыз-келіншектер көбі бір 96% сондай шығар деп ойлаймын өзім. Содан жаңа қызығушылық пайда, сол салып жаңағы ас мәзірлерімді, жаңағы құрамдарын жазғаннан кейін осылай оқырмандарым көбейді. Мадина, енді әдетте қазақ келіні ретінде таңды қалай қарсы аласыз, енді неден басталады таңыңыз? Бізде Маңғыстау өңірінде ең алдымен келін таңертең ерте тұрады, ата енесі тұрса сәлемін салады, сосын шайын қойып шайын береді, сосын егер де жаңағыдай ұсақ жаңағыдай түйе деген сияқты, сиыр деген сияқты болса, соларын сауып, сосын оның сүтін сүзіп, пісіріп, содан балаларды оятып, солай тамақ пісіру, үй жинау, солай жалғасып кете береді. Жалпы өзіңіз қанша жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз, қанша бөпеңіз бар, сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Мен тұрмысқа 18 жасымда өзімнің әулетімнің рұқсатымен барлық салт жоралғыны жасап, ұзатылып шықтым. Қазіргі таңда үш бөпенің анасымын. Осы жылы 5-ші жыл отау құрғанымызға. Мадина, енді олашақ келіндерге, қыздарымызға қандай кеңес айтар едіңіз? Өзіңге ерке боласың, өзгеге барғаннан кейін ол еркеліктің барлығы қалады. Сен ең алдымен жолдасыңды, одан қалса ата енеңді, болашақта барабал балдарыңды, олардың отбасында бауырларын бәрін баптауын керек болады. Сондықтан ең бірінші келінге шыдамдылық керек деп ойлаймын. Себебі әр нәрсені көңіліне алмай, жаңағы барлық бауырларымен де жақсы қарым қатынас орнатып, жаңағы кішкене сөзге келіп қалған кезде өзінің кішіпейілдігін білдіріп, басын иіп, сондай ең басты жаңа айттым ғой, сыйластық болса, барлығы да болады деп ойлаймын. Мадина, енді қазақтың бір әдемі салты бар, ат тергеу деп аталады. Жалпы жолдасыңыздың бауырларына, өзіңіздің қайын сіңілдеріңізге, інілеріңізге ат қою. Жалпы сіз қойған аттарыңыз туралы айтсаңыз, енді жолдасыңыз қанша ағайынды? Менің жолдасым үш ағайынды. Жолдасым, одан кейін бір қарындасы, бір інісі бар. Оларға міндетті түрде ат қойдым. Қайын сіңліме еркем, қайныма кенжем деп қойдым. Қазіргі таңда да дәл солай атайым. Ал бұлай немере ағайындарға да қойдым. Енді барлығына жартылай қойып шықтым. Оларға да мейлінше сол атпен атауға тырысам. Қонаққа келгенде,
Мадина, енді қазақ келіні деген атқа лайық болу үшін қандай болу керек? Жалпы өзіңіздің ойыңыз айтсаңыз. Менің ойымша қазақтың келіні ең басы өте кішіпейіл, үлкенді сыйлай алатын, басында ақжаулықты орамалы бар, сәлемі әрқашан салынатын сондай болу керек деп ойлаймын. Маңызды емес, ол қазақтың келіні дейтін жаңдай пысық болу керек деген. Ең бастысы манағы айтып кеткенімдей, өзінің кішіпейілдігін біліп, сол отбасыдағы адамдарды сыйлап жүрсе, сол міне нағыз келін деп ойлаймын. Мадина, енді бізге алтын уақытыңыз бөліп, келіп, сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет. Сіздей қазақтың инабатты, ибалы келіндері көп болсын деп тілейміз. Құрметті қазақ елі, барлықтарыңыздың тек таңдарыңыз қуанышқа, шаттыққа толы болсын. Әрқашан тек күліп, құлпырып жүре береді деген тілек білдіргім келеді. Рахмет. Ал құрметті көрермендер, бүгінгі біздің сұхбаттасқан қонағымыз Маңғыстаудан арнайы келген қазақ келіні Мадина Лепесбаева. Кезекті таңғы кофе дәрінде кездескенше. Жақсы адам болу үшін жақсы амалдар жасау керек. Күндеріңіз шуақты, көңілдеріңіз көтеріңкі болсын.
Доброе утро, друзья! Вы смотрите «Жаңа-күн». Сегодня среда, 15 ноября. Наши коллеги завершили свою часть работы, а мы продолжим выпуск. Ученые из Огайо выяснили, что даже небольшие изменения рациона в сторону здорового питания могут значительно продлить жизнь. Исследователи из медицинской академии в Амстердаме подтвердили, что холодный душ благоприятно сказывается на здоровье человека. Ну а сейчас вашему вниманию еще больше интересных новостей со всего света. Не переключайтесь. Новый мировой рекорд по пребыванию в виртуальной реальности составил 36 часов 2 минуты и 16 секунд. Столько времени провел в искусственном мире австралиец Джек Макни. Эксперимент транслировался в реальном времени. В течение многих часов молодой человек развлекал себя тем, что рисовал известных персонажей из мультфильмов, кинокартин и общался со зрителями. В итоге ему удалось провести в виртуальном мире больше суток. Предыдущий рекорд принадлежал журналисту Джорджи Барретту. На его счету 11 часов. В Дубае испытали первый летающий мотоцикл для полиции. Ховербайк с человеком на борту прошел успешное тестирование. Эту модель впервые продемонстрировали месяц назад на выставке технологий. Она представляет собой гибрид дрона и мотоцикла, причем ее можно управлять еще и дистанционно. Воздушный байк способен перемещаться со скоростью до 70 км в час на максимальной высоте 5 метров. В беспилотном режиме аппарат показывает другие результаты. Он может разгоняться до 100 км в час, подниматься на высоту до 6 км и перевозить грузы до 300 кг. Если заправить мотоцикл традиционным топливом, он будет находиться в воздухе около часа, а от энергии аккумулятора 25 минут. Американские производители фотооборудования разработали 3D-принтер для объемной печати. Целевая аудитория нового устройства – это прежде всего дизайнеры и архитекторы. Небольшой аппарат имеет автоматическую систему очищения форсунки. Также на конце крана для подачи материала находится датчик. Он необходим для синхронизации работы принтера с экструдером. 1991 году в Астане был открыт казахский музыкально-драматический театр имени Куанышбаева. А 24 года назад состоялось подписание протокола об установлении дипломатических отношений между Республикой Казахстан и Республикой Кения. 6 лет назад в Актобе в рамках программы индустриально-инновационного развития региона открылся завод по выпуску поролона. Наши корреспонденты продолжат обзор исторических событий этого дня. Ежегодно 15 ноября в ряде стран отмечается Всемирный день рециклинга или Всемирный день вторичной переработки. В 1993 году введена национальная валюта Республики Казахстан. 11 лет назад в Варшаве впервые вышел в свет сборник казахских народных сказок «Сказания казахских степей» на польском языке. В 2010-м в Минске прошла презентация книги британского писателя Джонатана Айткина «Нурсултан Назарбаев и созидание Казахстана». В 2013 году имя заслуженного мастера спорта Виктора Сайко занесено в Книгу рекордов Гиннесса. 3 года назад в Астане в Национальном музее Казахстана состоялась республиканская выставка «Экспо-2017. Мост в будущее». Здравствуйте. Меня зовут Жанна Оспа. Я инструктор айкидо. Сегодня я покажу вам, как защитить себя в случае нападения. Ситуация первая – захват с целью удушения. Основной принцип самозащиты – это движение. Движение для того, чтобы лишить возможности фиксации соперникам. Разберем подробнее ситуацию. В случае захвата – отшаг назад, маховое движение, удар, загружаем руку. Выходим на контроль и выводим из равновесия. Ситуация вторая. Злоумышленник нападает сзади. Второй принцип самообороны – это использование движения рук синхронно телу. Вот таким вот образом. Тем самым обеспечивая себе безопасную дистанцию от соперника. Разберем ситуацию. В случае захвата маховым движением наносим удар, скручивая сторону соперника. Выводим на контроль руки и выводим из равновесия. Третья ситуация. Захват за руку. Разберем прием подробнее.
Обычная уличная ситуация. У вас пытаются отобрать сумку. Маховым движением уходим с линии атаки. Выводим на контроль кисти. И толкающим движением выводим из равновесия. Еще одна ситуация. К сожалению, и такое бывает в жизни. Еще один принцип айкидо – это двигаться синхронно предлагаемым обстоятельствам. Если вас атакуют, вы поглощаете удар, выводите в нужное вам направление, выходите на контроль и лишаете равновесия. На сегодня все. Надеюсь, мои советы помогут избежать вам сложных ситуаций. Берегите себя. Сегодня вы можете сделать удачную покупку, или, быть может, отлично сдать экзамены, или обрести новых друзей. Среде благоволит Меркурий. Ну а теперь передадим слово нумерологу Айсулу Ахимовой. Интересно, что она расскажет о цифре этого дня. Доброе утро, дорогие друзья! На календаре сегодня среда, 15 ноября 2017 года. Цифры дня по нумерологии 18. Цвет дня, который хорошо усиливает этот день, это все оттенки белого, начиная от кипельно-белого и кончая молочными кремовыми тонами. Число удачи – девятка. Это день прогресса и логики. В нумерологии этот день еще называется день столкновения. Поэтому стоит принять во внимание тот факт, что возможны вспышки, давление и агрессия. Поэтому имеет смысл, наверное, просто перенести какие-то спорные моменты на другой, более благоприятный день. Обратная сторона дня связана с категоричными выводами и жесткими решениями. Вечером желательно воздержаться от излишеств и алкоголя. Позитивной середины недели вам и хорошего настроения! Хотите испытать невероятные эмоции, покорив вершину? Тогда скалолазание – это то, что вам нужно. Какие техники существуют и как легко освоить этот вид спорта, расскажут наши корреспонденты. При выборе спального гарнитура следует обратить внимание на общий интерьер вашей комнаты. Барокко, древнеримские мотивы или минимализм. Многообразие стилей и декоров позволяет сделать квартиру неповторимой. Сегодня для изготовления мебели специалисты используют разные материалы. Дизайнеры советуют остановить свой выбор на натуральном дереве. Сейчас очень модные и востребованные на рынке Казахстана, СНГ и вообще, как бы скажем, нашего региона, это мебель из массива. Массива именно дерева, то есть полностью все создается из массива дерева, не только какие-то элементы, ножки там или еще что-то, но и вся мебель полностью. В классическом варианте спальный гарнитур состоит из кровати, двух тумбочек, комода с зеркалом и шкафа. Спальный гарнитур может включать и дополнительные элементы – трюмо, туалетный столик, кресло и пуфик. Сейчас можно располагать спальный гарнитур в комнате любым способом. Даже кровать может быть обращена спинкой ко входу. И чтобы, просыпаясь, вы, наоборот, видели в окно рассвет. Гардеробные комнаты часто стали заменять сейчас шкафы. Поэтому предметы классического состава гарнитура сейчас видоизменяются в соответствии, опять же, с вашим желанием. Отличительная черта современного гарнитура – лаконичный дизайн. Такая мебель лишена излишней декоративности и не занимает много места. В небольших комнатах также актуально использовать кровать-трансформер или многофункциональные шкафы. Различные шкафы могут комплектоваться как раз-таки кассетницами, о чем я говорил до этого. То есть здесь уже не нужен комод как таковой отдельно от шкафа. Здесь есть специальные отделения, в которые можно положить какие-то мелочи. Ну и также это не мешает вещам, которые висят именно в самом непосредственном шкафу. Дизайнеры, проектируя различные модели, применяют уже какие-то очень такие интересные решения в плане дополнительных каких-то отсеков, емкостей, кассетниц. Любителям длительных отдыхов дизайнеры не рекомендуют декорировать спальню в темные и яркие агрессивные цвета. Они не способствуют легкому пробуждению. Специалисты советуют отдать предпочтение спальному гарнитуру светлых оттенков – персикового, белого и кофе с молоком. Хотя все зависит от ваших личных предпочтений. Можем предложить лечь покупателю на матрас, попробовать матрас по жесткости, попрыгать. Опять же, есть такой небольшой нюанс, как ножки кровати, решетка, которая ставится либо же отдельно от кровати и никак не задействует каркас кровати, либо же
устанавливается на сам каркас. Для освещения спальни лучше использовать мягкий и рассеянный вариант. С этим отлично справятся потолочные светильники, выполненные в форме полусфер и шаров, и лампы с абажуром из матового стекла. Главное, чтобы в своей комнате отдыха вы чувствовали себя комфортно. Адель Жусупова, Роман Ван, Жанна Кун. Скалолазание – экстремальный вид активного спорта и отдыха. Заключается он в лазании по естественному или искусственному рельефу. При этом спортсмены используют природные особенности скал, цепкость пальцев, силу рук, ног и всего туловища. Скалолазание произошло из альпинизма на самом деле. Скалолазы, они такие более разбалованные, скажем так. Они не любят много ходить. Они любят много лазить. Альпинисты много ходят, покоряют вершины, а мы, скалолазы, приезжаем на теплые скалы, покоряем свои маршруты и уезжаем. В 2010 году спортивное скалолазание получило олимпийский статус, а в прошлом году его официально включили в программу летних олимпийских игр, которые пройдут в Токио. В скалолазании есть три направления, три вида. Да? Это трудность, скорость, болдеринг. Скорость – это кто быстрее залезет, трудность – это кто выше залезет в тяжелую трассу, а болдеринг – это ряд коротких трасс, но они очень тяжелые, на которые дается всего лишь 4 минуты на трассу. Попытки не ограничены, но ограничено именно время. Существует ряд правил для преодоления препятствий. Первое занятие начинается с разминки. Затем тренер учит правильно двигаться и переносить вес. Важно сначала ставить ногу в зацеп и только потом подтягиваться. Встаем на ногу, берем правой рукой. Да. Встаем, берем. Вот, левую ножку поставили. На первых порах неподготовленный новичок испытывает некоторые сложности, ведь все приходит с опытом. Боязнь же высоты можно преодолеть, лишь полностью доверяя своему напарнику. Скалолазание – красивейший вид спорта. И наблюдать, смотреть, как красиво делаются движения, какие переходы, как человек преодолевает себя, порой просто захватывает дух. Потом это такая командная работа, потому что человек страхующий, он тоже находится в процессе всего. Скалолазание гораздо больше развивает голову, чем тело. Учишься стратегически мыслить и концентрироваться, причем в стрессовой обстановке. Этот вид спорта помогает преодолеть собственные страхи, а значит одержать победу над самим собой. Алина Ташмагомбетова, Ильхам Аюпов, Жанна Кун. С 1 октября 2017 года в Республике Казахстан применяется новая форма электронного счета фактуры и новые правила их заполнения. Подробнее об этом расскажет Дмитрий Казанцев, генеральный директор Республиканского центра помощи предпринимателям. Доброе утро. Доброе утро. И как обычно, добро пожаловать. Скажите, пожалуйста, а в чем преимущество электронного счета фактуры? Одно из главных преимуществ, что облегчает работу и предпринимателю, и бухгалтеру, что сдавая свой квартальный отчет по НДСу, по налогу на добавленную стоимость, там необходимо заполнять реестр выписанных и полученных счет фактур. Большое преимущество, что кто пользуется электронными счета фактурами, им не надо заполнять данные реестра. А вы прекрасно понимаете, там за квартал может быть их 500, 700. Много, да. То есть это очень облегчает саму процедуру сдачи налоговой отчетности и предпринимателю, и бухгалтеру. То есть это все идет сейчас на улучшение, получается? Конечно, это намного облегчает процесс. Здорово. А как эти самые электронные счета фактуры выписываются? Вообще для выписки и регистрации, так скажем, на портале электронных счета фактур необходимо получить электронную цифровую подпись компании. Это можно сделать в любом ЦОНе, вне зависимости от места регистрации. Сама регистрация на портале занимает не более 3 минут. То есть это очень легкая процедура. И уже после этого предприниматель-бухгалтер может автоматически вносить данные и выписывать счет-фактуру. Также для удобства сделали, открытый код программы, и бухгалтера, используя свои бухгалтерские программы, могут этот процесс автоматизировать. И, следовательно, прямо на своей же программе, в которой он привык работать, он все заполняет, и выгрузка в эту систему идет автоматически.
Отлично. Дмитрий, а скажите, пожалуйста, в какие сроки должны выписываться эти электронные счета-фактуры? Здесь тоже есть преимущество для наших предпринимателей, что на выписку электронной счет-фактуры дается 15 дней. То есть, если раньше фактически мы должны выписывать счет-фактуру сразу, когда у нас что-то происходит, то тут дается фактически полмесяца на выписку. Это, опять же, дает плюсы для предпринимателя, что... Ну, такие послабления, есть, что... да, скажем так. Да, да. Угу. А вот алгоритм заполнения, он стал сложнее, легче электронного счета фактуры? Я так скажу, он ничем не изменился от выписки обычной. Да, бумажный счет фактуры. Как бы, кто уже привык выписывать, никаких таких изменений его не ждет. Ну вот и, наверное, завершающий вопрос. Выписывать может только бухгалтер или это абсолютно свободный доступ, у кого есть электронная цифровая подпись, это там индивидуальный предприниматель или любой сотрудник? Да, здесь не надо иметь какие-то, так скажем, профессиональные бухгалтерские знания. Любой предприниматель может сам, вот, как я говорил, за считанную минуту зарегистрироваться и уже выписать электронные счета фактуры. Везет же нашим предпринимателям. Дмитрий, спасибо большое за эту содержательную беседу. Всегда пожалуйста. Друзья, следите за советами наших опытных экспертов, а мы передаем слово нашим веселым балапанчикам. Встречайте. Музыка – это когда все дети песни поют. Музыка – это когда все поют. Музыка – это когда... сказки, например, и еще роль не подошла другого, но все поют. Мультик такой. Это когда песни сочиняют и в телефон отправляют. Хлеб. Ну, как со грызом? Тесто. Если ты хочешь булочку с шоколадом, тогда нужно внутрь шоколад и сверху, и все. Со сахаром иногда. Хлеб, сахар. Бананы, яблоко всякие. Бананы, груши. И просто вкусно может быть клубничный, абрикосовый. И может быть, наверное, грушевый. Можно делать из бананов, из клубники. Клубничный йогурт, клубнику добавляют, что я знаю. Родина. Это слово несет в себе глубокий смысл. Для каждого человека это что-то особенное и очень дорогое. И прямо сейчас герой нашего следующего материала расскажет нам, где живет его сердце. Давайте узнаем. Известный певец и композитор, заслуженный артист Казахстана, лауреат международных конкурсов и фестивалей Марат Умаров родился в небольшом ауле. И сегодня Марат Абдиевич поделился с нами своими воспоминаниями детства. Я вообще родился в Южно-Казахстанской области, в Сузакском районе, село Чалакурган. Ну, родился, конечно, до 7 лет, как детское, счастливое детство. Прошел в ауле, в селе Чалакурган. Очень обожаю, очень люблю свое село. Маленький Марат очень любил индийские фильмы и запоминал их буквально наизусть, особенно песни. Может быть, именно оттуда в будущем и появится особая мелодичность его композиций. Я выхожу на этот подиум и пою песни «Бродяги», вот этот «Мераджута хечапаны, эйплюм кинглистан, сарпеляли, пируси ирбидильки кинистан». Наверное, с детства такое вот любовь. Искусство было. Потом семья переезжает в город Шымкент. Марат был отличником и с 5 класса стал активно заниматься различными видами спорта. А после концерта «Досмукасан» городской филармонии решил научиться играть на гитаре. Владимир Борисович Левадный, он белорус был. Вы знаете, я благодарен ему. Вообще моей судьбе, моей творческой жизни, он сыграл большую роль. Так сказать можно. Почему? Потому что, когда я 4 месяца обучался на гитаре, по аккордам, по всем, и на 5 месяц у меня было не в состоянии было платить по семейным обстоятельствам. У меня отец рано ушел из жизни, не видел даже отца. И вот когда мать воспитала нас, и вот буквально я сказал, что мы не сможем оплатить, и сказал Владимир Борисович: «Марат, ты знаешь, — говорит, —
ты один из талантливейших наших учеников. Лучше бы, говорит, ты бы обучался. Однако еще раньше, в 7 лет, талантливого мальчика благословил сам Шамши Калдаяков. Марат исполнил его песню о матери, и композитор сказал, что для таких истинных самородков из глубинки нужно строить школы искусства. И через 20 лет эти слова стали реальностью. На сегодняшний день построил новую школу искусства в городе Астане. Говорят же, батамини нир гугурэ, жамбармини джир гугурэ. Такая пословица есть. Это вот и есть благословение. Если благословение дает талантливым людям, мы, допустим, вот детям, да, которые глаза горят, прям любят искусство, да, хотят что-то добиться, именно она исполняется. Понимаете, я в этом убедился. После окончания школы Марат поступил в Шымкентский химико-технологический институт. Тут вмешалась судьба, и, возвращаясь с друзьями из парка, певец случайно увидел объявление о наборе вокалистов в областную филармонию. Давай, говорит, поспорим. Если ты сыграешь, мы тебя повезем в наше кино и мороженое купим, давай. Если ты проиграешь, то нас повезешь. Мне просто пойти сыграть и выиграть спор. И захожу в филармонию. А что надо делать? Споете и все. А я первую песню, значит, я захожу, объявляют меня, я захожу, ничего не видно. И в балконе стоят четверо моих друзей. Я беру гитару, первый раз, через колонок, усилитель, увидел, так звучит. Потом спел песню на казахском языке. Очень популярная была песня. Называется «Казарш парадом». И я его пою на припеве. Мен көтемен сүйгенімді айлы түндерде. Короче, пошел в транс, забыл, что вокруг меня. И пою так на весь голос, представляешь? Гитара со мной, мечта сбылась, они должники. Кино пойдем, мороженое есть. И вдруг, представьте себе, и вдруг. Стоп! Марат Умаров сразу попал на третий тур отбора. И его приняли на работу в вокально-инструментальный ансамбль областной филармонии. Невероятное везение и природный талант позволили юному музыканту воплотить свою мечту в реальность. Алина Ташмагамбетова, Станислав Фролов, Жанакун.
Комнатные растения могут украсить любое пространство и создать уютную атмосферу. И почетное место среди них занимает фикус. Об особенностях ухода за ним в материале наших коллег. Смотрим. Алма Распаева круглые сутки может лицезреть эти вечно зеленые деревья. Фикусы окружают ее не только дома, но и на работе. Еще со студенческих лет женщина полюбила неприхотливые растения. Говорит, особенно хорошо они чувствуют себя в условиях небольшой затененности. А самая подходящая температура для них в зимний период – 20 градусов выше нуля. В период интенсивного роста фикусам потребуется достаточно много воды. А с весны до осени растения необходимо поливать регулярно. Но вода в поддонах не должна оставаться, так как начинают загнивать корни. Подкормку фикусов делают с весны до начала осени, один раз в две недели. Для этого лучше применять натуральные удобрения. Если вы решили приобрести фикус домой, прежде всего нужно определить для растения постоянное место. По словам Алмы Распаевой, фикусы не любят активных передвижений по квартире. В оранжерее ботанического сада есть большое разнообразие фикусов. Благодаря своим декоративным свойствам они не перестают привлекать внимание посетителей. Одно из самых распространенных растений – это фикусы. Они относятся к семейству тутовых. Самый распространенный вид – это каучуконосный. Также черный принц. Сейчас современные более виды – это черный принц, мраморный, бенгальский, ивовидный. Для них потребуется температура благоприятна. Фикус Бенджамина не выносит слишком яркого освещения, поэтому его рекомендуется выращивать подальше от прямых солнечных лучей. Несколько раз в день специалисты рекомендуют опрыскивать растения. Если все же у деревца начали опадать листья, то причиной может быть чрезмерная или недостаточная влажность грунта. Пересаживают фикусы один раз в два года. Это лучше всего делать весной. В качестве вспомогательного вещества используют смесь земли с песком или торфом. Не следует использовать слишком большие емкости. Лучше пересаживать растения в тесные горшки. При пересадке фикусы сначала хорошо поливают, затем способом перевалки определяют большие емкости. Дальше, почему в тесные горшки, до этого я говорил, потому что это, во-первых, ограничит рост растения, что более приемлемо для домашних условий. Семена высевают весной, заранее подготовленные плошки можно. Посадку производят не глубоко, а затем плошки накрывают стеклом. По словам специалистов, место пребывания растения должно быть хорошо проветриваемым, но при этом защищенным от сквозняков. Через день желательно протирать листву салфеткой. Это позволит справиться с накопившейся пылью и поможет фикусам свободно дышать. Айман Кай, Алексей Видовский, Жанна Кун. Всем привет! Меня зовут Айсула Азимбаева, и сегодня я прочту вам стихотворение казахстанского поэта Виктории Аршуковой. Мы встретились с ним на вокзале. Мы были чем-то похожи. Мы оба уже опоздали. Я очень спешила. Тоже. Бегут поезда и стали по рельсам. Мороз по коже. Мы оба кого-то ждали, он не дождался. Тоже. За горизонтом дали неизведанные, тревожные. Я села, ноги устали. Он сел напротив. Тоже. Казалось, мы оба нервы натянутые. Не похожи. Он улыбнулся первым. Я улыбнулась. Тоже. Спасибо всем, доброй осени. Дорогие друзья, время, как обычно, пролетело незаметно. Наша программа подошла к концу. Доброго вам дня, хорошего настроения, успехов в делах. И встретимся завтра на телеканале Хабар.